қайырлы таң, құрметті көрермен, экран алдына жайғасыңыздар, хабар насын қосыңыздар, таңғы хабарды бірге тамашалаңыздар, сіздердің көңіл-күйлеріңізді біз көтеруге дайынбыз. Кеттік, жайғасайық, Айнұр, жүр, жайғас. Айнұр, көңіл-күйің қалай? Жақсы? Жақсы ма? Қалай? Барлық жақсы ма? Денсаулығың, отбасың, аман ба? Шүкір, жақсы. Әр бағдарлама сайын сұрайсың ба? Ойбай, енді күнде сұрап жүр, әр бағдарлама. Не болды, кеш, дұрсай өзің неғып берейін, міне. Дайындап қоймайсың болсың бәрін. Ойбай, осында мінезің көрсіпеш таңатпай. Көрсетем. Кел, отыр. Таза ғой, отыра беріш. Қалайсың, не бір, бүгін сол жағыңмен тұрдың ба, неғып андай бір түрлі жауап беріп тұрсың ол маған? Жай, көңілгейім жоқ. Көңілгейің жоқ? Енді көңілгейің жоқ болғанына енді мен кінәлімін, не байыңмен ұшықтың ба? Осындай орынсыз әңгімелеріңді де қойша, тиісіп, партегі. Айнұр, адам өзгерем десе демді екен қой, ойпырмай. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады деп. Кім қатын? Жоқ, енді ол сен десең. Жаман әйел десе кішкене. Мақыз, жаман әйел ал, жаман әйел, қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады дейді. Бүгін бір өзгеріп. Өздеріңді сөйтіп жаман әйел қылатын. Неге? Ападемі қызды. Неге жаман әйел қыламыз? Енді осында... Ол әйелдің өзгеретін өзі. Оны біреуге ер адамға жаба салуға болмайды оны. Өздері өзгерет. Қыз кезінде бәрі жақсы болады. Ойбай, қыз кезінде кәдімгідей. Бірге көп адамдардың әңгімесін естейміз ғой, ағаларымыздың әңгімесін. Ой, фырмай, мынау менің әйелім дейді. Қыз кезінде ойбай, бір мінезі жоқ еді ғой дейді ғой. Бір мінезі жоқ. Енді сол мінезді шығаратын өздерің ғой осылай. Қайтып шығарасың мінезі, оны шығармайды, ол адамның ол мінезі болады ішінде. Бірақ оны соны үйлі тұрмысқа шығып алғаннан кейін көрсетеді ғой сол әйелдер мінездерін. Келісіп. Ана қыз кезінде бәрі анда, я. Ой, жігіт кезінде де бәрі, жаным сүйдім, күйдім, сосын бар. Қатын жаңа, өзің айтып отқандай басталады. Жоқ, енді жігіт кезінде бәрі жақсы, жаман бай, қайдан шығады деген әңгіме жоқ қой бұл жерде. Ол бұрыннан бері кеше жатқан әңгіме. Мен сол мақалды солай өзгертемін. Ой, қойшы, өзгертетін ештеңе жоқ. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел. Жаным сүйем, күйем. Сен үшін аспандағы айды алып берем, жұлдызды алып берем деп сосын өзгеріп шыға келесіңдер. Қайда сол аспандағы айды алып берем, жұлдызды алып берем деп айтқанның өзіне рахмет айту оларың керек қой негізі ерліктерге. Иә, осыған да шүкір, осы байыма да шүкір деп. Өзгеретіндерің жаман, өзгермеші Айнұр. Бұрынғыдай бола берші. Енді өзіңе байланысты ғой. Мен жыныма тимесең болды да. Ойбай, Айнұр. Не болса? Іштегі аты. Әйтпесе нелер шығады. Мақыл, бүгін Айнұрға тиіспей ақ қояйық. Айнұрдың бүгін көңілгүй болмай отыр екен. Онда тақырыпты аспаннан іздеп, айдан іздеп не қыламыз? Онда осылай бала салайық та бүгін деп. Қыз кезінде бәрі жақсы. Жаман қатын қайдан шығады? Жаман әйел қайдан шығады деп. Біраз бүгін ағаларымыздың бір әңгімелерін тыңдайықшы бүгін. Ой, мынау менің әйелім қыз кезінде бір жақсы еді. Қазір не өкіл бір деңге деген сияқты. Қойшы. Ой, сенің ойынша көп көрермен хабарласама солай. Солай хабарласатын сияқты. Мейлі. Иә. Көрейік. Солай болайық. Ал, құрметті көрермен тақырыпты онда осылай алайық. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады? Айнұр сияқты ғой. Айнұр соған дәлел болып тұр ғой қазір. Иә. Ай. Мен де сенімдімін қазір неше түрлі біздің түрлі оқиғалармен бөлісіп, біздің көрермендеріміз қыз келіншектер хабарласады, айтады. Нен айтады? Қайдан шыққандағысыз? Иә. Шығатты егер жанындағы сүйген жары соған жеткізсе деп. Иә, Айнұр, әңгімемізді тақырып бойынша әңгімені қазір бейнебаян тамашалайық, содан кейін жалғастырамыз. Бір бейнебаян жіберіңіздер, одан кейін бағдарламаны ары қарай жалғастырайық. Әйел сенің ақылшыңда айбарың, әйел ол барында естімейсің қайғанын, әйел сенің күзетшіңде сақшыңда, әйел сенің мерекеңде мейрамың дейді. Неге сондай мекен ешін менде? Әрине сондай. Ой, қойш. Енді ол ақындардың жай әйелдерді, қыздарды құрметтеп бір шығарған өлеңдері ғой деп ойлаймын негізі. Ал мен махаббатсыз дүние бос деген мақалды әйелдерсіз дүние бос деп өзгертер едім. Әйелдерсіз дүние бос? Иә. Еркектерсіз де дүние бос қой негізі? Әйел адам ғой қашанда үйдің берекесін келтіретін,
әйел жаңандай бір қолмен бесікті тербетсе, екінші қолмен әлемді тербетеді дейді. Әйелге байланысты жалпы баланың тәрбиесі, оның қандай адам болып өсуі. Айнұр, негізі десе де, соңғы кездер әйелім өзгеріп кетті деп өкпесін білдіріп жүрген жігіттердің де назын естиміз. Мысалы, әйелді не өзгертеді деп ойлайсың? Әйелдің мінезін кім өзгертеді, немесе не өзгертеді деп ойлайсың? Көп нәрсе өзгертеді. Мысалы, сол мінезіміз жараспады, бір-бірімізді жақсылап зерттеп біліп алу керек еді деп ажырасып кетіп жатқанда қаншама адамдар бар мысалға ше. Сол негізі көбінесе сол әйелдердің жағы бірден өзгеріп шыға келуі, тұрмысқа шығып алғаннан кейін өзгеруінен өзгеретін сияқты менің ойымша. Енді әйел өзінен өзі жайдан жай өзгермейді. Оған көптеген нәрселер себеп болады. Ол мысалға ер адамның жауапсыздығы болуы мүмкін. Кезінде мысалға уәдені беріп алады да, бәрі жақсы болады деген сияқты кейін, бірақ уәдесін орындамауы мүмкін. Әрине оған әйел адам уайымдайды, жүйкесі тозады, тұрмыстағы әртүрлі жағдайлар, барлығы оның ойындағыдай болмайды. Негізі отбасы я оңай емес, екі жақта бірдей жұмыс істеу керек. Соған бола енді өзгеріп шыға келу керек па деймін да әйелдер мысалы? Қалай ойлайсың өзің? Қалай өзгеріп шыға келгенде ол? Өзгерейін деп өзгермейді ғой енді. Реке брат не дейді десе, жаман әйел енеден шығады дейді. Қалай сол? Жаман әйел енеден шығады. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел енеден шығады. Енесімен тату болмайды дейді, содан кейін жағы оның да мінезін шығаратын енесі дейді. Қалай ойлайсың оған? Тек енесі емес. Ойбай, демек енесі бар, иә? Жолдасы. Кейбір жандар үшін енесі де болуы мүмкін. Тіпті кейбіреулер үшін туған туыстар да бар. Қайын әпке, қайын сіңілі дегендер бар. Білесің бе? Сен білем, көп нәрсені естігем. Әртүрлі оқиғаларымен бөлісіп жатады құрбыларым, оның барлығын мен білем. Құрбыларыңа жабаса ма сай? Құрбыларым менде қайын әпкем бар, бірақ ол алда тұрады. Ондай қайын әпке, қайын сіңілден ондай ешқандай қылық көрген жоқпын. Ең басты татусыңдар ғой. Бәрі жақсы. Қайырлы таң, қайырлы таң, құрметті көрермендер дейді, құрметті оқырмандар дейді. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Күндеріңіз сәтті өтсін. Қайырлы таң, қазақ елі. Шынар жазып жатыр. Қайырлы таң болсын сізге де. Звук жоқ дейді. Естілмей тұр ма? Қазір реттейміз. Бүгінгі тақырып қандай дейді? Бүгінгі тақырып қыз күнінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады деген тақырып алып отырмыз. Құрметті көрермен. Мирас Павлодар, ассалаумағалейкум, қайырлы таң, Асхат, Айнұр, қалайсыздар, сәттілік тілеймін сіздерге деген екен. Рахмет сіздің де бүгінгі күніңізге сәттілік тілейміз. Керемет жүргізесіздер дейді, Құдай Бергенова жазып жатыр еңілік. Рахмет сізге, жаман әйел енеден шығады деп жағы оқыдым. Қайырлы таң, қайырлы таң, жұмыстарыңызға сәттілік, бүгінгі күндеріңіз берекеге толы болсын дейді. Тақырыпты бекітіп қойсаңыз, бекітіп қойдым, мінекей қыз күнінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады дейді. Я, қымбатты көрермен, бүгінгі тақырымымыз осындай, қыз күнінде бәрі жақсы, қосын үкте. Осы тақырып аясында хаттарыңызды көп нүкте. Көп нүкте? Сен не дедің? Қос нүкте дедің? Мен қос нүкте дедің. Өмін қос нүкте дегеніз. Өмін айнұр шымен. Сенің сөзіңе дәлел болып отырмын ба? Сол айтам. Айтан сөзім. Иә. Осы тақырып аясында оқиғаларыңызбен бөлісіңіздер, қоңырау шалыңыздар, хаттарыңыз жолдаңыздар, барлығын міндетті түрде оқитын боламыз. Тағы да бейнебаян тамашалаймыз. Иә, одан да бейнебаян көрейікші. Ұйқымызды ашып алайық. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы қарай жалғасады. Әріптесім Айнұр Бабаева және мен Асхат Асқарұлы. Енді әйелдер анандай, әйелдер мынандай деп жатамыз. Десе де сол қыздардың, әйелдердің құрметіне бір керемет бір ән арнап берейікші, Айнұр. Бола ма? Әрине болады. Болады емес, керек. Ойбай, ойбай, жаны кіреді осының. Ал, Алмас, сіз фемелде жүріңіз, біз керемет әуезді ән орындап берейік, ән деген әлемге саяхат жасап айтайық. Барша арулардың құрметіне қабалыңыздар кеттік. Арулардың махаббаты әзгі ара, шешілмеген жұмбақтай бой бізге әлем. Қыз жібектей жаны сұлутын нәзік, шіркін қандай қазағымның қыздары.
Қыздар, қыздар, сұлу қыздар, неткен ғажап сұлусыңдар. Дархан көңіл, дәрі қыздар. Қыздар, қыздар, сұлу қыздар, аққу мойын ару қыздар. Қыздар, қыздар, сұлу қыздар. Барша арулардың құрметіне арналады осы әніміз, құрметті көрермендер, қабылдаңыздар. Енді десе де Айнұр пешенеңе жазылған, өз қалауың бойынша, өз таңдауың бойынша, мысалға, осы мені өмірім, менімен бірге бақытты болады, менің ұрпағымды дүниеге келеді деп бір аруды аласың. Одан кейін енді бір барлығы қыз кезінде жа айттым ғой, қыз жігіт болып жүрген кезде барлығы жақсы болады да. Со бір үйленгеннен кейін, бір екі жылдан кейін, тіпті екі жыл емес, тіпті бір жылдан кейін, жарты жылдан кейін ақ өзі қыздар бірден мінезін көрсетіп. Енді соның сыры неде екен? Мүлдем басқаша болып өзгеріп кетеді, соның сыры неде, құрметті көрермендер. Отбасын құрған жандар болса, енді сіздердің білесіздер ғой барлығын, соны айтып беріңіздерші. Көрермен, хабарласын көрермен бар. Соның сырын көрерменімізден білейік. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Сіз хабардасыз. Елбаяға ассалам алейкум. Қайырлы таң. Уа алейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Иә. Аха. Мен мынау тақырыпқа жауап берейін деймін. Айтады, қыз кезінде бәрі жақсы дейді. Аха. Ол қыз кезінде жақсы болса, ары қарай да жақсы болады. Әйел болғанда. Оған жақсы еркек керек, дұрыстап соны соңына дейін. Соны айтам да, соны айтам ғой, түсінбейді ғой мына бала. Иә, мен сөйтіп ойлаймын, білмеймін. Міне 60 жас өмір сүрдім. Білемін, что қыз кезінде жақсы болса, оны еркек дұрыстап ұстаса, ол әйел соңына дейін жақсы болып өтеді. Дұрыстап ұстаса дегеніңіз сонда қалай? Оның ішіне не кіреді дұрыстап ұстауға? Былай ұстаса, ол үшін сыйласу керек, бір-бірін түсіну керек. Иә, тағы? Бір-бірін сыйлаған жерде бәрі де жақсы болады. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс. Рахмет, қоңырау шалғаныңызға, күніңіз сәтті болсын. Жаман әйел болмайды ешқашан да, оны жаман қылатын еркектер. Айтыңызшы тағы да, осылай айтыңызшы. Аға, енді кейде артық кетіп жатады, сол кезде қалай тәрбиелеп алған дұрыс? Оған күнәлі өздерің. Өздерің? Артық кетпейді ол. Бәріне еркек күнәлі ме сонда? Қазақта нақал бар ғой. Әлде әйеліңіз қасыңызда отырма. Әйелді бастан деп. Басынан қалай алып кетесің, солай соңына дейін болады. Сонда басынан қалай алып кету керек? Басынан тәрбие, баланы қалай тәрбиелесің? Солай әйелмен де солай тәрбие сондай болу керек. Еркелетіп, әйел өз орнын білу керек, еркек өз орнын білу керек. Сонда бәрі жақсы болады. Жоқ, енді әртүрлі мінезді әйелі болады ғой, сіздің әйеліңіз енді мінезі жақсы болып тұр ғой бұл жерде. Солай ма аға? Ол мінез бара-бара шығатын мінез ғой. Сол мінезді олай болмау үшін... Өзіңе байланысты ғой. Түсінікті. Бет-бет ұрысып алу керек, ақырында біреуің ашулансаң, біреуің... Сон тыңдау керек. Вот сонда мен ойлаймын, өмір жақсы болады деп. Аға. Ау. Әйеліңіз қасыңызда отыр ма? Қасымда отыр. Бәсе. Аға, рахмет, қоңырау шалғаныңызға, күніңіз сәтті өтсін. Қалжың ғой әрине, бақытты ғұмыр кешіңіздер. Ешқашан ұрыспаңыздар, отбасыңызды, бала шағаңыздың қызығын көріңіз дейміз аға. Рахмет, қоңырау шалғаныңызға. Айнұр, қазір қоңырау шалып, дұрыс айтасың, Асқат, қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады, ана көріп жүрміз қаншама әйелдерді, андай кәдің бір бетпақ ұрсау береді үйіне барсаң жақтырмайды, осындай ойпырмай, сол қыз кезінде бір жақсы еді, қазір бір мүлдем өзгеріп кетті, ана қыз кезінде мүлдем басқа еді, қазір мүлдем басқа деген сияқты әңгімен ішім айтпайтын сияқты қазір. Бәрі әйелдер жақсы ғой, әйелдер жақсы ғой деп айтады ғой енді. Солай ғой, ә? Жоқ, неге? Әртүрлі пікірлер болады деп ойлаймын. Біздің әртесіміздің дайындаған бейне материалына кезек берсек қалай? Әрине, бірге тамашылар. Есен темірдің
бейне материалын бірге тамашалай. Бірге тамашалай, құрметті көрермен. Бір пайыз талант, 99 пайыз еңбек. Дәл осы сөзді ұстанатын кімдер екенін білесіздер ме? Келі сахнада ерекше өнермен талайды таң қалдырған балет биін көріп отырып, не ойлайсыз? Керемет қойылым, ерекше сезім. Ел сахнасы ғана емес, әлемдік аренада да өз қолтаңбасын қалдырған Дәурен Әбдіров, Шара Жиенқұловалардың ізін жалғап, ел туын жеңіс тұғырына көтеріп жүрген балет бишілері қаншама. Ал осы білікті балетмейстерлерді дайындап жүрген Алматы хореографикалық училищесінің 87 жылдық тарихы бар екенін білдіңіз бе? Здесь учатся непростые дети. Бұл училищеде оқу үшін табиғи талант дарын керек. Оқуға түсерде аса мән беретін ол бишінің сырт келбеті. Арық болуы, балетке икемі келуі, музыкалық білімі, қол аяқтары ұзын болуы шарт. Здесь очень много составляющих. Орта кәсіптік білім беретін училище балет әртістерін, би ансамблінің бишілерін дайындайды. Оқу процесі тек балетпен шектелмей, классикалық би, халықтық сахна биі, қазақ биі, қазіргі заманғы хореография шығыс бимен жалғасады. Осы училищенің түлегі Мұрат Түкеевтің айтуынша, оқу процесі өте қызықты өтер. Вот они тоже самое, 8 утра. Таңғы 8-де балет залына кіріп, күнделікті сабақтарын бастайды. Осы уақыт аралығында әртүрлі пәндерінде білім алады. Және кешкі 5-тен 8-ге дейін өндірістік тәжірибе болады. Біздің балет бишілері өте тәртіпті. Тіпті дәлізде 20 рет көрсе, 20 рет амандасады. Опера, классика, балет. Бір толқында тоғысқан ерекше өнер. Дегенмен бұл өнерге орнынан тұрып қол соғатыны да бар. Бұл өнерден бейхабары да бар. Ол жағдайға ешкімнің өкпесі жоқ әрине. Өнерге бір күнде және бір күнге келмеген училище балет бишілерінің асқа қарманы біреу. Ол көк туымызды көкке көтеру. Құрметті көрермен, сіз тағы басқа қандай балет мейстерлерді танисыз? Біздің әлеуметтік желімізге өз пікіріңізді қалдырыңыз. Ал ардақты ағайындар, бағдарламамызға жалғастырамыз. Балетқа шыққан көрерменіміз бар екен. Алматы қаласынан Құсайын ағамыз қоңырау шалып тұр екен. Ал ағамыздың пікірін білейікші енді. Не дейді екен ағамыз? Ал ассалаумағалейкум аға. Ассалаумағалейкум, таңғы хабардың Байкалман жігіттер мен қыздары. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз аға? Құдай деп жүріп атқан 12 мүшеміз сам арайлап атқан таңымыз құтты болсын. 12 мүшеміз сау болсын, ауырмаңдар. Сол мына хабарды көріп отырмын ғой, қасымда апа әдемі қыз отыр. Сол қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады дейді. Ол мәселе барлығы қасында отырған еркекке байланысты. Еркекке байланысты. Гүл қылып аламыз, аққу қылып аламыз. Ана бір 50 жылдан кейін ана аққу деген бүркітке айналып кетеді. Неліктен ол айналады? Неліктен айналады? Адам ұшты, біз өзіміз дұрыс қарамаймыз. Бүркіт қуаламыз ба? Жұмыс дейміз, ақша табам дейміз. Оның барлығы ол міндетті түрде жұмысы еркектің. Міндетті түрде. Әйел соның барлығын үлестіретін. Әйел үйдің айнасы деп босқа айтылмаған. Көркі. Еркек үйдің тірегі. Сондықтан да әйел қыз күйінде жүре беру үшін мәтелу керек. Бұл гүл отырған міне, қараңызсына қазір гүл міне. 50 жылдан кейін бұл гладиолус болып кету керек. А біздікі қурап қалатын күздіңгі ағаш сияқты. Сондықтан да әр уақытта бағалай білу керек. Қасында бар адамды бағалай білу керек. Бұдан артық адам болмайды. Бірінші бақ дейді, екіншісі тас дейді. Сондықтан да бірінші қолыңа түсті ме аққу, сол аққуды бағалай біл. Сол мені айтарым. Сіздерге творчестволық табыс тілеймін. Осы позитивтерінен айырылмаңдар. Ұзағынан болсын, 100 жыл болсын сіздердің хабарларыңыз. Сіздерді көруге енді Құдай көрсетем десе көрсетеді, көрсетпесе оған да рахмет дейміз. Күлімдеп осылай жүре бер. Жақсы, рахмет аға. Аман болыңыз. Аға жақсы. Мінекей, сіз сияқты көрерменіміз бар, біз бақытты жанбыз. Құрметті ағатай, аман болыңыз, отбасыңыздың қызығын көріңіз. Айнұр, сонда
Барлығы еркекке байланысты ма, сонда ер адамға байланысты ма? Енді әрине, қыздың да өзінің ақылы болу керек. Бірақ көп жағдайда ер адамға байланысты ғой. Жоқ, негізі, мен мысалға Айнұр, енді мысалға бойдақпын ғой. Сол қалай шатаспай алуға болады? Қалай бір менің болашаға елім, ертең қыз күнде бәрі жақсы болып, ертең анау үлкен қанша мажыл өткеннен кейін енді әйел болған кезде қандай бір өзгеріп кетпейтіндей бір жақсы ғып, сондай бір таңдап алғым келеді да менше. За ауылдағы мен жеңгелерімді білем ғой, жеңгелерімді ой бой мен жеңгелерім деген кәдімгідей бір ибалы инабатты сызылып үзілейін деп тұрған сондай бір түседі ғой келін боп. Ана беташарда беташқаннан кейін бүйтіп сызылып жаңағындай нәзік болып тұрады дағыны. 4-5 жылдан кейін барсаң ой бой ана орамалды дұрсап тақпайды да былай қисайып тағып алады алдыңнан шығады дағыны. Әй қалайсыңдар деп уже кәдімгі мүлдем басқаша болып кетеді ғой. Анау басында бүйтіп байқамай сәлем бердік деп бізге сәлем беріп жүреді ішінде басында. Одан кейін 3-4 жылдан кейін өзгеріп шыға келеді. Жұмсай ма? Ойбай жұмсайды. Баршы шелікпен ұсап келсе неғып тұрсыңдар осындай мен әңгімелер. Сондай ғып өзгертіп алмау үшін, өзгертпеу үшін қалай таңдап алу керек құрметті, құрметті көрермендер, құрметті ағалар, ойларыңызды айтыңыздаршы тез. Неге барлығын қыз деген ол кәдімгі бақшадағы гүл, оны қалай күтесің, қалай суарасың, жаңа ағаларымыз айтқан секілді солай, ол саған не гүл боп жайқалып өседі, не солып қалады, болмаса кактус боп қалады. Сен кактус болған сияқтысың ғой ендігі, білмеймін шашыңның бәрі соған кеп тұр ғой мінезің. Енді сұлулық адамның көзінде дейді ғой. Сіздің көзіңіз солай көріп тұр екен менің сұлулығымды. Қазірше ұлы дала Бекмұрат атамыз, ұлы дала атасы Бекмұрат атамыз қоңыр шалып тұр екен. Ассалаумағалейкім ұлы дала атасы. Ассалаумағалейкім бала шерте қайырлы таң, таңғыға бар оның текті жүргізушілері. Қайырлы таң аға, қалайсыз? Бекмұрат, қалдарыңызға жақсы ма? Жақсы атау. Қазақ еліне бүгінгіндері сәттілік, сіздер ұзындарыңызға шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет ата. Бүгіндеріңіз сәтті болып өтсін. Ал енді күн сауалына келсек, қыз күнде бәрі жақсы деп қойыпсыздар, ар жағында өзіңіздеріңіз тауып ал деп тұрсыздар ғой енді. Жаман қатын қайдан шығады деген сөз ғой ар жағы. Сондықта қыз көзінде әдемі болып жарасқанмен кейін әйел заты болғандығаннан кейін енді басқаша болып кетеді рас қой енді. Неліктен? Қылығымен, мінез құлқымен, басқалармен әйел болғаннан кейін басқаша сипатта болады. Сондықтан қыз күнінде деп айтатын себебі сол. Әйел болғанда басқаша болатын алалық нәрсе ғой енді. Ауа райы сықылды ғой, бұзылады ғой енді. Ауа райы да бұзылды ғой қазір енді. Неше түрлі болып. Салқын болады, жылы болады деген сықылды. Сондықтан қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады деген әңгіме осыдан шыққан енді. Ауа райына байланысты ма сонда? Енді ауа райына да байланысты ғой. Сонда үйдегі ауа райына, иә? Үйдегі ауа райы деп тұрмын ғой. Құбылмалы заман ғой енді. Жақсы ата. Сондықтан пікіріңіз өте орынды. Қыздарымызды аялайық, қыздарымызды сыйлайық, бақытты өмір сүрсін барлығы да қыздарымыз. Әйел жақсы болсын, отбасының үлкен іргетасы болып жақсы өмір сүре берсін қыздарымыз енді. Соған тілектеспін, өз тілегімді білдіреміз оған. Рахмет ата, аман болыңыз. Рахмет. Деніңіз сау болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Негізі енді шынымен жағы жеңгелерім деп жатырмын ғой ауылдағы. Бір күні ауылға бардық. Ауылға барсақ бәріміз енді мынау жақ неде сәкі дейді ғой отырмыз бәріміз отқамыз бір кезде енді біздің көзімізше айтпаса да болады ғой енді үйленгендеріне олардың бір мысалын айтайын бір 10 жыл болды мысалға 9-10 жыл болды мен ол кісінің келін болып түскен кезде қандай болып түскенін білемін да анау 9-10 жыл өткеннен кеше өткен сол көрген кезде жаңағыдай бәріміз еркектер тек еркектер отыр бір кезде жаңағы күйеуі мен қасымда отқан анау әйелі жанда бүйтіп неге қолын жуып аттағыны артқа қарай кеуіне қарады. Кеуі енді андай дұрыс емес киім киіп кепті ана жерге. Ана жерде енді кілең адамдар жиналып жатыр. Сонымен бір андай жаман футболка трикосымен келе сапты да артына қарады да. Әй неғып отырсың? Әуім сәуім болмай. Дұрыса киім киіп десе бар деп. Соны неге деймін да неге олай сөйлейді ер адамға мысалға? Неге өзгеріп шыға келеді өйтіп? Сен де сөйтіп сөйлейсің ба? Ақырынан шетке алып шығып, жаным киіміңізді ауыстырсаңызшы деу керек еді. Ойбай, сол ғой мен айтып отырғаным. Бүйтіп шетке алып шығып,
түсіңізге неге бағасыз? Барып, бір әдемі... Бірдеп бірден әкел. Я, болмаса сен, неге оны сен әуім-сәуім ғып, олай айтасың? Одан да сен кемін дайындап кет. Мынау, міні, жаным, міні кейіңіз, шалбарыңыз, үстіңізге кетін бәрін үтіктеп дайындап бойдым. Осыны қазір анайқа кейіп келіңіз, я? Деп бір ауыз айтып бетсе... Айтуға болады, Асхат. Кейінің жағдайын жақсап жүруге әбден болады әрекен. Барлығын үлгіргі болады. Бірақ әйелдің мойнында қаншама басқа тірлік бар. Көрдің ба сол әйелдердің өздеріне негізі өзгеретінім. Қаншама тірліктердің соның барлығын егер алмағандықтан өзгеріп шыға келеді деп ойлаймын мысалға. Сон мысалға жай сен айтқанда дұрыс айтса болады, олай шетке шығарып ап, о қаншама ер адамның өздері мысалға мен анау жаңа жеңгем менің көзімше бір жаман бір не болып қалып кетті да мысалға сол ше бір күйеуін сыйламайтындай ана үйде бір күйеуінің керісінше сол жеңгең сүйкімсіз болып қалды иә абырой болмай ана ағамыздың үйінде абырой жоқ екенін мен сол кезде көрдім да айнұр қаншама ер адамның көзінше әуім сәуім болмай үстіңе дұрыстау киім кетпесе бар деген кезде мен кәдімгі жаман бір түрлі қалдым ертең менің әйелім дәл осылай маған айтып тұрса мен қалай боламын деп мүмкін ол күлдірткісі келіп сөйтіп жоқ ондай емес ондай білесің ғой қандай адамның қандай немен айтқанын барлығын білесің ғой ол ондай емес ештеңе айтып күлдіртейін деп айтқан жоқ артына қарады да жағындай қылып айтты ғой әуім сәуім үстіңе дұрыстап киім кимейсің ба деп сосын ағаң не деді үндемей отыра берді енді ана жерде барып енді бәріміздің көзімізше енді ей не деп тұрсың демейді ғой отырды сол жерде шамалыдан кейін ма бірақ кетіп қалды киімін ауыстырып келдіші бір кезде бір бірімен әлде сөйтіп сөйлесе ме екен білмеймін ғой енді әркімнің отбасы әртүрлі ғой мүмкін ағаң сол бақшада гүлді дұрыс аяламай жүрген шығар мүмкін бейнематериал көрейік одан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық Қызылордалық өнертапқыш Алматыны түтіннен тазартпақ. Ғалым Марат Балмахов түтіннен қауіпсіз құтылуға болатын құрылғының имитациясын үйінде жасап шығарған. Экологтардың айтуынша да атмосфералық ауаның ластану деңгейі шектен тыс. Жыл өткен сайын қалалықтардың тыныс алуы қиындап барады. Ол бастамасы дайын тұрған құрылыстар тұрып, үйлер, мекемелер, зданиелер, олардың өзінің естественный вытекшілері болады ауа тартатын. Соның басына, зданиелерге үс жағына қарай кішігірім агрегат орнатылады. Олардан насостың болмайды, олардан труба болады, алып кететін болады. Өйткені әр здание дайын тұрған не пылесос проекті бойынша алатын болса, соны ары алып кететін болады бір этапта. Оның негізі бірнеше этаптан тұратын болады. Бірнеше этап соны ауаны толығымен алып тастайды, алып кетеді. Болжам бойынша ноу-хау оңтүстік Астананы кір түтіннен 2 жылдың ішінде тазартады. Өнертапқыштың үйінде картоннан жасалған көп қабатты үйдің төбесінде ойлап тапқан қондырғы орнатылған. Құрылғы лас ауаны толығымен сорып сорғыға жібереді. Сорғы ауаны тазартады және оны ауа айналымы бар бағытқа тасымалдайды. Бұл жобаға менде 3 жылдай уақыт кетті. Неге имитациясын Алматы Астана сияқты қалаларға қазір өзіңізге бірге алып келіп көрсетпейсіз? Өйткені ол бөлменің жартысын алып тұрғанда агрегат ол. Ол мен сол жерден алып кете алмаймын. Ол бір бөлмені жартысын алып тұрғаннан кейін оны тасымалдау қиын. Ал бірақ егер маған айтса осы жақта келіп жинап бер, қаржы береміз, жинап дайындап көрсетіп бер десем, мен көрсетіп бере аламын жинап. Қалай жұмыс істейтін әдісін. Ғалым жобаға патентке өтініш берген. Келе жатқан көктемде қолына тиеді. Әлемде мұндай жүйенің баламасы жоқ дейді ғалым. Құрылғы үзіліссіз, дыбыссыз 24/7 және ауа райын таңдамай жұмыс істейді. Айта кету керек, өнертапқыш бүгінде 3 жобамен қатар айналысуда. Өткен мен бір модель дайындап көрсеткем тексеріп, бірақ оны жоба іске асыру үшін сонымен ары қарай жалғастырып тексеру керек. Қалаға алып, қаланы тексеріп, қаяқтан ауа келіп жатыр, қаяқтан ауа келіп жатқан, не кетіп жатқан соны тексеріп зерттеу керек. Сол зерттеуге мысалы қаржы керек. Сол қаржы и көмек керек. Сол көмек болса, соны ары зерттеп біліп, қаяқтан құртуға қалай не құртуға табуға болатындай. 4 жыл бұрын Алматы әлемдегі ең ластанған 100 қаланың қатарына кірген болатын. Содан бері жағдай тек нашарлауда. Қазгидрометтің мәліметінше мұнда ауаның ластану индексі 7 балға жетті және бұл өте нашар көрсеткіш. Мамандардың айтуынша, бұл мегаполистің жоғары бөлігіндегі көп қабатты үйлердің жаппай игерілуімен байланысты. Олар ауаның табиғи желдетуіне кедергі келтіреді. Сондықтан барлық пайдаланылған газдар мен басқа да зиянды шығындылар атмосферада тоқырауға ұшырайды. Сондықтан алматылықтар өкпе дертімен жиі ауырады. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Сонымен бүгінгі күннің тақырыбы қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады? Қайдан шығады? Неге өзгеріп кетеді әйелдер?
ойларыңызды, пікірлеріңізді айтыңыздар. Байланыс номеріміз 8-727-376-0008. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, Түркістан облысынан. Қайырлы таң. Кемел ханаға қайырлы таң. О, ағалар қоңырау шалып жатыр. Мен де мұны сұрауға жауап бергім келіп тұрады. Әрине. Анау қызғынды бәрі жақсы, жаман әлі қайдан шығады дейді. Оны мен өз тәжірибемнен айтпақшы едім. Менің алты балам, алты келінім бар. Соның қай келінім жақсы, соның үй тұрмысында жақсы, солда жақсы, сол түскен келінге байланысты деп ойлаймын. Менің пікірім сол. Алты балам әртүрлі, алты келінім әртүрлі. Ең жақсы келінімнің үй тұрмысы, шарайты бәрі жақсы да. Енді бәрін жаман демеймін, әртүрлі. Соңдықтан менің нем сол түскен келінге байланысты. Келін алып кетсе, сол елі жақсы болады. Сол ғой. Е. Сол мені пікірім. Е, келінге байланысты, е? Е, келінге байланысты. Түскен келін жақсы болса, соның тұрмысы да бәрін бауыры болады да. Е. Күйеуінде бауыры болады, бала шағасында бауыры болады. Жақсы да айтады, жылсы да айтады. Кемел ханаға. Келінге байланысты деп ойлаймын. Кемел ханаға. Өз өмір тәжірибемнен айтып отырмын. Ер адамға ештеңе байланысты емес пе сонда? Ер адамға да байланысты ғой. Кендерге байланысты деп отырмын да. Кендерге байланысты, көрдің ба? Міне, дұрыс айтасыз аға. Рахмет қоңырау шалғаныңызды, күніңіз сәтті. Мағыл менің пікірім сол. Рахмет аға. Жақсы. Міне, дұрыс айтады. Түскен кендерге байланысты. Жалпы менің ойымша біздің қоғамда негізгі мәселенің бәрі әйел адамдар деген. Қыз балаға, әйел адамға қойылатын талап өте көп. Нәзік жанды деп айтасыздар да. Ал сол нәзік жандылардың мойнына көп деген нәрсені іліп қоясыздар. Мысалы? Содан әрине сынат, жаңағыдай мінез өзгереді, себебі ауыр ғой оның барлығын көтеріп жүру. Менің жеке ойым сол. Мысалы, қандай талаптарды қойып қоямыз? Көп талап қоймау керек, кішкене жеңілдік жасау керек, үйдің тірлігі болсын, неден өзгеріп шыға келеді. Қыз бала деген келіншек атанады, одан кейін ана атанады. Біріншіден денсаулығы өзгереді. Баланы дүниеге әкелу үшін білесің бе, қанша жаңағыдай айтады ғой, неше түрлі сүйектер сықырлайды, кәдімгідей денсаулық шаршайды. Оның барлығы енді адамға әсер етеді ғой, қалай әсер етпейді. Оңай емес оның барлығы. Ол баланы дүниеге әкелумен ғана тоқтамайды ғой, одан әрі қарай баланы аяққа тұрғызу, сондай тірліктер, үйдегі тұрмыс, таңертең тұрғанын қалайсыздар, барлығын сыпырып, ал түні бойы бала 3-4 рет оянады, баланы жаңадай тамағын беру керек, қайтадан ұйықтату керек деген секілді, таңға 6-да атып тұру керек, қарапайым адамның ұйқысы қанбайды. Содан әрине адамның жүйкесі қозып жүреді, әр нәрсеге бетіп, әр нәрсеге жаңдай тістеніп жауап береді. Айнұр өзін айтып отыр. Жоқ, қарапайым нәрселер ғой, несіне таң қаласыр, қайдан шығады осы, қайдан шығады жаман әйел деп. Кішкене әйелдің терісіне жаңдай әйелдің тонын кейіп көру керек шығар. Мысалға... Не аламыз, дәріміз, әйел боламыз бұл, не аламыз? Жоқ, көмектесу керек түнде, мысалға бала жылаған кезде. Біздің білем, қазақтың біздің ағаларымыз, ер адамдарымыз деген күйі жата береді. Бөлек бөлмеге, бөлек төсекке барып, мазаламаңдар, балан жылаған естімейтін болайын дейтінде ағаларымыз бар мысалға. Ал неге келіп жаңадай көмектеспеске, жаным сен кішкен жата тұр, мен бір жарты сағат көтере тұрайын деп. Ой, қой ғой, ондай. Арасында енді күнде емес болса да арасында сөйтуге болады ғой. Олана кейбір жігіттер болады, оны қалада өскен жандай бүйтіп. Сонда сол дұрыс емес, иә, сенің ойыңша? Ағаларымыз ондай жоқ қой, ағаларда ондай түн ұйқысын төрт бөлу деген ондай жоқ қой. Төрт бөлмесе де арасында аптасына бір рет сөйтіп қараса, әйел адам деген сол кезде сезінеді нағыз махаббат. Жоқ енді ол. Нағыз махаббат ол не ол? Жай тілмен сүйдім күйдім деп алдап, жай құр сөз емес, осылай іспен дәлелдеу керек. Жады кіріп отыр. Жиналып қапа. Ішіндегінің бәрін айтып отырсың бізге. Жоқ, дұрыс қой, енді әйелдер енді соған енді төзу керек, соған ол деген енді соның барлығын өткергеннен кейін баста мінезді өзгертпеу керек қой енді ол. Неге төзу керек? Міне, сен қайтадан сол баяғы мынандай стереотип ежелгі
мүмкін аталарымыз, бабаларымыз солай қалыптастырған. Себебі ол кезде әйелдер білімсіз болған, е, көп білім алмаған, көбіне үйде отырған. Ал қазір енді заман басқа ғой, әйелдер білімді, әйелдер өмірде өз орындарын тауып, жұмыс істегісі де келеді, барлығын үлгергісі келеді. Оның үстіне қазір енді технология барлығы дамып жатыр. Баяғыда үйге робот пылесос алып едім, соны кәдімгідей бір бағдарлама бойы жыр қылдың. Айнұр Бабаева. Сөйтіп жағдайын жасап қою керек қой. Айнұр Бабаева, хабарласқан көрермен бар екен. Кішкене сабырға келіңіз. Ал, хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң. Қайырлы таң, балам. Серікгүл апай, қалайсыз? Айналайындар, Құдайға шүкір, жақсы жандарым. Бәрі жақсы. Апау, қалайсыз? Қуанышқа толы болсын, айналайын. Дендерің сау болсын. Тақырыпқа өз ойымды қосайын деп едім, айналайын. Ойымды қоссам, әр қыз баласы, ұл баласы, ал тал бесіктен басталмай ма? Кішкентай бесігінен, есігінен тәрбиелесе, бәрі жақсы болады. Ал енді есігінде тәрбие көрмесе, бесігінде тәрбие көрмесе, ол бұраған қу мінез қандаларына еш қалмайды, айналайынды. Қыз баласын сен жат жұрттықсың деп, есін білгеннен бастап тәрбиелей беру керек. Оны, мейлі ол қыз бой жетті, бір елге келін болып түсті, түскеннен кейін оны қанша бауырыңа бастаң да, алғаш кезде үйренген кейін алдына түсіп жүгіріп кетесің. Бірақ күндердің күнінде ол шығады ол мінез. Кейбіреудің мінезі жақсы болса, бес тұсық бірдей емес қой. Жақсы жағына кетеді, алып кетеді әдемілеп. Ақылды болды, ары қарай тірлігін алып кетеді. Ал сәл ақылы кемдеулері теріс жағына бұрып, өзіне бұрып кетеді қой. Айналайында сол үшін ұл болсын, қыз болсын, қызды әсігін жаңағы бесігінен, есігінен тәрбие көрсетіп, үйінен әдемілеп шығарып салу керек қой. Әрбір атана отбасы ошаққасынан тәрбиелеу керек, айналып кетейін. Барғаннан кейін ол мінезді қыз еш мінезін түземейді, көбісі ажырасып кететіндер содан да болады, айналып кетейін. Ал ақылы барлар ана бауырына басқанда құшағына кіріп кетіп, есіне араласып сол үйдің тірлігін ақылмен ары қарай алып кетеді. Сол үшін ұлды болсын, қыз болсын, қыздың тірлігіне особенно қатты қарау керек. Ол менің ол бой жеткен, ер жеткен қызды келін қылып алып, оны қанша мен тәрбиелеймін дегенменен ақылы болмаса, айналайын, кеселеу болса, мен тәрбиеме көнбейді екен. Дұрыс. Кімдер ме? Ол есігінен, бесігінен тәрбие алу керек. Міне. Оны ұмытпағайсыңдар, айналып кетейін. Апау! Ау! Айналайын деген сөзіңізден айналдық. Аман болыңыз, апа. Аман болыңдар, сендерді айналайын. Сендерді күнде көріп, қуанып отырам, айналайын. Тыныштық заман болсын, ұрпағымыз аман болсын. Ұрпағымыз сендер ғой, айналып кетейіндер. Алтындарым, жақсы бар ойым осы, айналайын. Айналайын, айналайын, жандарым. Апау, қоңырау шалғаныңызға рахмет. Осы бір сіздің жүректі елжіредетін бір сөздерді айтқаныңыз үшін бір сізге бір бейне баян ұсынамыз қазір. Айналып кетейін, жүдер жақсы, рахмет басындарым көрі. Айналып кетейін деген сөзіңізге бір керемет бейне баян ұсынамыз сізге, апа. Ай, жаным, жаным. Күніңіз сәтті өтсін. Деп кетсеші. Аман болыңыз, апа. Жақсы. Ал, бір бейне баян көрдіңіз ба? Апам тегіне қарау керек деп тұр. Енді мен бұдан кейін, негізі қазір бәріміз ана жастар, қыздар түріне қарап, әдемілікке қарай береміз ғой. Негізі мен бір түсінгенім, апамыз дұрыс айтады, тегіне қарау керек. Ол бесікте қандай тәрбие алды, ол қандай әкеден, қандай шешеден тәрбие алды, соған қарау керек екен, айналайын. Көрдің ба? Бір бейне баян тамашалайық, қазір одан кейін жалғастырамыз әңгімемізді. Қайырлы таң, тағы да қымбатты көрермендер, эфирде таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Бүгін біз өте сондай ерекше, өте өзекті мәселені қозғап отырмыз. Ал тақырыптың аты, қыз күнінде бәрі жақсы, көп нүкте.
қостық дедізе. Ал, қызгенде бәрі жақсы, жаман айыл қайдан шығады. Біздің оқырмандар, ой, бұл, на жақта бір-бірмен пікір таласып, на жақта қызық болып отыр Айнұр негізі. Таңғы төменгі сықша хабар инстаграм парақшасына тіркеліп, сол жерде тікелей эфирге кірсеңіздер болады, құрметті көрерменде дәл қазір. Осы жақта айтысың бар, осы жақта болады. Таңғы төменгі сықша хабар. Ағамыз жаман айтты негізі. Иә, мәссаған ағамыз өте жаман айтып жатыр негізі. Әр адам жеке тұлға дейді, Ержанов айтып жатыр. Тәрбиеге байланысты емес, ортаға, қоғамға да байланысты емес дейді. Сонда неменеге байланысты? Ойыңызды толық жеткізсеңіз. Қазалдан болам, Айнұр ханым дейді, қазалыға жалынды сәлем. Қызылорда облысы бір анадан ала да құла да туады деп жазған екен. Дина Анартаевна жазған екен бұл хатты. Иә, дұрыс айтасыз, анадан ала да туады, құла да туады дейді. Әдемісіз, Қызылордадан сәлем дейді сізге. Рахмет. Ойбай. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ал, қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, эфирдесіз. Қайырлы таң. Тұрсынбек аға, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, құрметті таңғы хабар жүргізушілері. Мынау. Қайырлы таң. Алейкум салам. Саламатсыздар. Ал мынау мінекей жаңа кісілер өткенде шыққандар әбіз айтып отыр ғой, мына таң хабарды үзбей көреміз. Таң хабардың бір қасиеті бұл өнеге үй тәрбие. Мінекей қалай тәрбиелі көрек жастарды, қалай өсіру көрек жастарды. Осы бір ауыз сөздің өзі түсінген ата анаға, бала балапанға сөзімге тиісе бітті бәрі тәрбиелде өседі. Ал енді бүгінгі сұрақтарыңызға жауап мынау қыз бала, жас бала. Мынау естеріңізде болсын. Мен еркектерге айтатыным бар. Сендер айтыңдаршы маған. Бір жауап бере аласыңдар ма Алла тағаланың алдында? Әйелсіз, қызсыз өмір бар ма бұл дүниеде? Жоқ қой? Жоқ. Дұрыс айтасыз. Жоқ. Әйелсіз, қызсыз бұл өмірде дүниеде өмір жоқ. Ең бақытты да, бағланды да тәрбиенде бәрін білетін қыз бала. Қыз бала. Қыз баладан артық адам жоқ. Ол кімге зависит? Ол өзінің сүйген жұбайы. Еркелетіп, мәселеп, жағдайын жасап. Былай онша көп мінез көрсетпей, бірақ кейде арбасында мінездерін жақтырын ешкімге естілтпей, жеке айтып қою керек жұбайыңа. Сонда ол түсінеді. Ол саған басқа қосылған жоқ. Ол сені сүйіп қосылды. Махаббатпен қосылды. Сол үшін бірінші ең адамның тәрбиесі қыз балаға ауысу керек. Қыз баласыз өмір жоқ бұл дүниеде. Сол үшін менің өмірге мінекей мен жеті келінім бар. Жеті келінімнің алдында басымды иемін. Қандай тәрбиелі келіндер? Алланың әмірі. Ата, ата, ата деп маған барғанша үйге сәлем береді. Сонан кейін тамаққа шақырса, атам қайда? Атас бүрде бірін отырғызбайды бауырына, күйеулерін. Ей, атам келмей, барыңдар, құрыңдар, далаға барып отырыңдар. Атам келеді, соның кейін кіресіңдер бәрін. Деп, мінекей, мен келіндерім осындай. Қандай тәрбие? Қазірдің өзінде. Сол үшін, ең бірінші, мына өмірдің бақыты да, тәрбиесі де, ол екі махаббат қосылғаннан кейін, конечно, еркекке көп керек нәрсе. Бірінші, мінезін, тәрбиесін, қыз баланың алған жарыңды, әлдімен түсініп ал, соның кейін барып тәрбиеле. Тұрысбек ата, соның кейін тағы мына балапандар өсіп жатқан кезде балапанды әлдіп өсіру керек. Сол үшін мен сіздерден бір сұранатын нем бар. Көркем мынау Талғат Тешқан деген болған, соның көкөгім деген өлеңі бар. Мына кішкентай жастарға арналған, осыны маған бір осы келіндерімнің балапандарына өздеріне көкөгім деп кішкентай балапандарға бір сол өлеңді айтқызсаңыздар. Талғат Кенішхан фамилиясы. Болды, алдағы уақытта міндетті түрде қоюға тырысамыз. Рахмет. Тұрысбек ата. Аға. Ағау. Қап, бір сұрақ қойын деп. Қандай сұрақ? Иә, өзінің ойын айтты да, ағам телефонды қоя салды. Бір сұрақ қойын деген едім.
Иә. Қазір енді сұрағымды алдағы уақытта тағы да бір ағаларымызға қоямын. Дәл қазір бізде шағын ғана жарнама. Құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Қызықтың барлығы алда, қызықты қонақтар, сұхбаттар болады, қызықты бейне материалдар болады. Сонымен қыз күнде бәрі жақсы жаман айыл қайдан шығатын, сіз болып, біз болып алдағы уақытта анықтайтын боламыз. Дәл қазір жарнама. Ары-қарай жалғастырамыз. Кеттік. Ой, не ауысын? Ал, Айнар жайғас. Сонымен? Сонымен? Қыз күнде бәрі жақсы. Өзіңіз қыз күніңізде қалай болдыңыз? Қазір өзгердіңіз ба? Мінезіңіз қандай қазір? Жоқ, мен әлі де сондаймын. Ой, қош. Тұрмысқа шыққаны қанша уақыт болды? 6 жыл. Ой, 6 жылда қалай. Қайда өзгересің 6 жылда? Өзгерген шығарсың ендігі, оны біз білмейміз ғой. Қайын-інілерің білесің шығар? Жоқ, негізі сөзіңнің жаны бар, Асхат. Иә. Yeah. Қыздар мінезін бірден көрсету керек менің ойымша. Өбе неге? Кімге көрсету керек? Қыз жігіт болып жүрген кезінде ақ барын ашық көрсету керек. Иә, yeah, ол рас, ол дұрыс. Жаңадай ажырасулар, жаңадай кейін содан шығады ғой. Анау, ойлаған адамындай болмай қалады. Дұрыс айтасың. Жігіт те мінезін көрсету керек. Иә, қыздар мысалға сол кезде өтірік күліп жүре берме, ана жігіт әзіл айтса, өтірік болса да күлгісі келмесе де. Қойшы деп па? Иә, сондай ақ жүре берме керек негізі. Қыздар сол кезде мінезін көрсетсе болды, жігіттер ойланады. Ох, мына қыздың мынандай мінезі бар екен. Бұл менің мінезіме сәйкес келмейді, сол себептен біз ара қатынасымызды тоқтатайық деп кете салу керек негізі. Жоқ, иә, қызда жігітте ешқандай бетпердесіз, маскасыз, иә, өмірде қандай, өздерінде солай бір-бірімен ұстау керек. Аха. Яғни екеуі де білу керек, өмірін қандай адаммен әрі қарай жалғастырайын деп жатыр дегенін. Ал екінші жағынан не дедің? Ұмыт қалдым. Жоқ, сөзіңді айттың ғой жаңа. Дедім ғой. Не айтайын дегенім ұмытып қалдым ғой. Қазір есіме түскесі жоқ. Есіңе түскеннен кейін айтшы. Мен ол жақта Оралбай Сатуов ағамыздың бір өлең жолдарын оқиын. Армысыз қазақ ел деп бастаған екен өлеңнің басын. Жаман қатын шықпайды жақсы үйден, асылым деп бағалап қызын сүйген. Жамандықтың ордасы тәрбие жоқ, отбасында ақылы аз қарғыс деген. Жаман қатын шығар шығары еркегінен үміті жоқ пен деп жазған екен. Оралбай ағамыз негізі дәрігер ғой. Осындай өлең шумақтарын айтады. Иә, дәл айтады және нақты айтады. Қатты айтады, иә. Бұл енді көбіне тәрбиеге қатысты. Қыз күнде әкесі тәрбиелейді, ал әйел болғанда оған күйеуі жауапты деп Шәкен абылай жазған екен. Есіме түсті жаңа айтайын дегенім. Иә. Қыз күнінде бәрі жақсы. Неге жақсы? Себебі жігіт әлпештеп, аялап жүреді, күнде сыйлықтар әкеледі, әрі қыдыртады, бері қыдыртады. Жігіттің бар ойы, барлығы көңілі сол қызда болады. Оны кім жақсы көремейді? Әрине, қызда жаңа гүлді аялаған сайын ол да құлпырып, жайнап өсе келеді. Ал қызға жаңадай көңіл бөлу азайған кезде, көңіл бөлу азайғанына қоса үстіне «Эй-эй» деп жаңадай дүкіндеп сөйлесе, оның үстіне тұрмыстағы жұмыс бар, бала шаға бар, соның барлығы қосылған кезде, менің ойымша ол заңдылық баланың өзгеруі. Мақұл, қыз баланың ешін өзгересі, соны алда уақыт айтатын боламыз. Дәл қазір бізге қонақ келген екен, соны қарсы алайық. Сұрақтарымызды соған қояйық. Ой, бір ерекше қонақ болайын деп тұр, қазір көресің ғой. Ал құрметті көрермендер, Павлодардан бізге арнайы таңғы хабар бағдарламасына қонағымыз келді. Бірге қарсы алайық. Көрермендер, арнамызға жаңадан қосылған көрермен таңғы хабардың алғашқы қонағы келді. Жүріңіз. Әңгімемізді жасыл диванда жалғастырайық. Келіңіз, шайғасыңыз. Құрметті көрермен, таныс болыңыздар. Студиямызда қонақта негізі дәрігер. Бірақ қазір енді ұзаққа жүгірді марафоннан рекорд жаңартқан жігіт бұл жігіт.
Асхат, мен айтам да, біздің дәрігерлеріміз шетінен жан жақты, иә? Оралбай ағамыз дәрігер, оның үстіне ақындық қасиеті бар. Ал сіз дәрігер спортсменсіз. Иә, дәрігер спортсмен. Алыс шақырымға жүгіруден Қазақстан рекордын жаңартқан Нұрсұлтан Бәрлік. Нұреке, қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң. Неге дәрігерліктен осылай алыс шақырымға? Енді бұл әшін хоббиға жатама? Негізі спортпен, бұл жеңіл атлетикамен мектеп қабырғасынан бала кезден айналысамыз. Хобби ретінде спортқа жақын адамбыз. Сондықтан мектеп кезінен бала кезге арман ғой осындай мақсатқа жету деген. Дәрігер енді ол өмірлік мамандығым ғой мен. Ал бұл спорт адамның серігі ретінде спортты бірге серік етемін өзіме. Қателеспесем 330 шақырымды, иә? 330 шақырым. Айнұр, 330 шақырым. Білесің ғой, 330 кәдімгі 330 километр. Алматыдан қай жерге дейін? 45 сағат 10 минутта жүгіріп өттіңіз. Сөйтіп рекорд жаңартты. Алматыдан Қапшағайға дейін? Жоғы, Қапшағай деген тип тұр ғой. 330 салды қорған. Бір мысалға Меркеге дейін, Алматыдан Меркеге дейін. Ойлаш, тоқтама жүгірдіңдер ме сонда? Тоқтадық, арасында үзілістер болды енді. Тынығып, тамақтанып, массаж алып. Енді 45 сағат ұйықтайсыз ғой оның арасында, иә? Ұйқы енді қатты ондай ұйқы болған жоқ. Өйткені ұйықтайтын жаңағыдай уақыт болған жоқ, уақыт тығыз болды. Ол жерде адамның ұйқысы да қашады ғой енді. Иә. Жаңағы мәреге жету керек болады. Оны сіз жай өзіңіз жүгірдіңіз бе, әлде сондай марафон болды ма? Жоқ, бұл марафонды негізі біз екі, тағы да жанымда жолдас балам, екеуміз қойғанбыз рекорд. Ол енді жұмыс бабына байланысты келе алмай қалды. Олжас Құсайынұлы деген дене шынықтыру пәнінің мұғалімі, жаңағы мен жерлесім. Ол кісі енді жұмыс бабына байланысты келе алмай қалды. Бұл марафон негізі алда сізде қонақта болған Әкен Заңғар деген марафоншы жігіт рекорд қойған 320 километрге. Жезқазғаннан Жаңаарқаға жүгіріп. Біз сол кезде сол жігітке барып, марафон қойған, рекорд қойған кезде танысып, жаңағы өзімізге сондай алға оның рекордын бұзатын сондай ойымыз бар екенін ол жігітпен бөлісіп, ол жігіт бізге жаңағы бағыт-бағдар беріп, қалай бүкіл процестің іске асатынын түсіндіріп, сосын біз жаңағы дайындалып, үш айдан кейін оның рекордын бұздық қой. Айнұр, біз бір мынау тұрған Талдықорғанға баратын болсақ, бір 200 шақырым жол жүретін болсақ, машинаның дөңгелегін қайта-қайта тексеріп, қайта-қайта қарап, қай сойқа дейін жете ма, сол жаққа дейін шыдай ма деп жүрсек, бұл жігіттер жүгіріп өтті сол жолды. 330 шақырым. Қалай дайындаласыздар жаңағыдай? Дайындық негізі өзіміздің жаңа. Мен Павлодар облысы Баянауыл деген киел жерден келіп отырмын, өздеріңіз білесіздер ғой. Иә. Баянауылда жаңағы дайындық өтті. Жаңағы ол жерде таулы қыратты жерлер, жаңағы табиғатты, жаңағы спортқа жаңағы жақсы да, қолайлы. Біз жаңағы бір жыл, енді алдында спортпен ма, жүгіріспен айналысамыз, но осы неге байланысты марафонға бір жыл дайындалдық. Қысы жазы, төрт мезгіл. Күнде болғанда енді алдында марафонға үш ай қалғанда уже жаңағы жаттығуларымызды өзгертіп, режимін абылай, қыстың кезінде күн ара жүгіресің. Ал жаз уақытта күнде жүгіресің. Енді әртүрлі дистанция жүгіресің. Дайындықта бізде ең көп 120 шақырымдық Баянауылдың ауылдарына жүгіріп отырдық біз. Өзіміздің клубымыз бар Баянауылда, өзім құрған. Баянауыл Раннерс деген жүгірушілердің салауатты өмір салтына шақырып. Осыны әр ауылға жаңағы жүгіріп барамыз, әр жұма сайын мысалы. Ауданның орталығынан 50-40 километр өзім мысалы аудан орталығынан Жұматшайын деген ауылында өзім мектеп бітіргем. Жұматшайын ауылына жүгіріп барып, сол жерде жарыс ұйымдастырамыз оқушылар арасында, мысалы әртүрлі ауылдарға солай өзіміздің жаңағы тренировкамызды, дайындығымызды жасаймыз. Ең ұзақ қашықтық 120 километр жүгірдік біз. 14 сағатта жүгірдік ол жаттығу ретінде болған. Сосын осы жарыс жаңағы 330 алдында бір ай жаңағы демалдық жүктемен азайттық. Енді жағы 330 шақырымды қай жерден қай жерге дейін жүгірдіңіздер? Семей қаласынан жаңа старт болды, Абай аренадан старт, Павлодар қаласында финиш жасадық. Сол жерде Павлодар қаласында финиш жасап, сол жерде жаңағы ресми түрде тапсырылды сертификат, рекорд орнатылды. Я жаңа 330 шақырымды жүгірген кезде енді сіздердің қастарыңызда өз арнайы адамдар жасақтар болады ма? Иә, арнайы бақылап жүретін. Бақылаушы, сосын жаңағы жол патрульдік полициясы болды. Яғни өйткені Семей-Павлодар жолы тарлау болып келеді, қауіпсіздікке байланысты
Олар өздер жанағы кезекшілікпен ауысып, 45 сағат жанымызда болып отырды. Сосын өзіміздің командамыз болды, екі көлік. Ішінде массажисты бар, жүргізушілері бар, жанағы тамақпен қамтамасыз етіп отыратын адамдар бар. Өзіміздің команда, қолдаушыларымыз жанағы, бауырларымыз жанымызда жүріп отырды. Ал жылдың қай мезгілі болды, жаз ба? Осы 42-тің 15-і жүгірдік қой. Соны таңдадық. Қыста жүгірмейтін шығарсыздар енді. Әді, сол 42 айын таңдадық. Жазда өздеріңіз білесіздер, кішкене ауа температурасы жоғары болғандықтан қолайсыз болып келеді. Қатты салқында да жүгіре алмайсың, бір орташа температура. Енді мысалы сіздерге бір демеуші бірдеңелер болды ма? Біз сипат болды ма? Осындай бір рекорд жаңартқан екенсің. Иә, жаңартқанда ол кімге керек, не үшін ол рекорд? Не үшін керек? Әлде өзіңе ғана керек пе? Әлде бір бағалы сыйлықтар берді ма? Бұл енді рекордтың жаңа негізгі айтып тұрмын, негізгі мақсаты біз өзі жүгіріспен айналысқасын, мысалы өзі басым, мысалы бір нәрсемен айналысқасын, соның бір шынына бір жеткім келетті. Сосын ойладым, енді жүгіріп жүрмін ғой, күнде өз жұмыстан кейін шығам, жаңағы жүгіріске шығам, жүгіресің, жаңа ауданда көбі жүгірмейді, мысалы ойлайды, мынау немен жүгіріп жүр деп, мысалы түсінбейді ғой көбінесе. Сосын жаңағы сол өзіме сондай мақсат қойдым. Ол іске аспай жүрді, сосын жаңағы айттым ғой, Әлкенов Заңғар деген жігіттің жүгіргенін көрдім, интернет желісінен көріп, сосын ол мотивация болды маған, осындай, неге бізге еді мағанда істемеске деп, осындай бізді өтеліміз дегендей. Сол мотивация болып, соны жасап, өттік, адамның қолынан бәрі келетінін соны дәлелдеп, ең алып мақсат қойып, сосын соған қарай еңбек ету керекті, соның барлығы болатын. Ал енді жаңа сұрап отырсыздар ғой, демеуші бір қаржылай көмек болды ма деп. Иә, әрине болды. Ол демеушілік өзі мынау жарыс ұйымдастыру кезінен басталды. Өзі ауылдағы азаматтар, өзі туып өскен ауылдағы азаматтардың қолдауымен әрқайсысы жаңағы шамасы келгенше көмектесті. Жаңағы тиын тебенін бер, биткойны бұл процесс кішкене қаражатты талап етеді. Дайындық бар, жаңағы витаминдер ішесін, бүкіл қаражатқа келіп тіреледі қазіргі заманда. Сосын аудан жаңағы спорт бөлімі, аудан әкімшілігі көмектесті. Одан жеке айта кетерлігі жаңа үлкен көлемде спонсорлық демеушілік жасаған Астана қаласында G-Park деген құрылыс компаниясы бар. G-Park-тың жаңағы ұжымы, басшылығы сол бізге финиш жасағаннан кейін рекорд орнатқасын Олжас екемізге ақшалай премиялық жаңағы сыйлықтарын табыс етті. Және де Астана қаласындағы Ерлан Ермегұл деген өз жерлес ағамыз бар, сол кісі жаңағы қолдап өз көмегін тигізді, демеушілігін берді. Жаңағы демеушілік жағы болып жатыр, жоқ емес. Өйткені бұл спорт соны талап етеді, мотивация қайтадан қалпына келу, бүкіл қолдау ғой адамға деген. Қуантарлық жағдай екен. Енді мынаны айтыңызшы, қазір соңғы кезде кәдімгідей дамып жатыр, иә, марафон. Жылына 1-2 марафон Астанада өтеді, Алматыда өтеді. Соған кәдімгідей жаппай бәрі қатысады, жаңағыдай төстеріне номерлерін жабыстырып алып, медальдарын инстаграмға салып. Менің ойымша соң көбісі сол жаңағыдай лайк үшін, трендтен қалмау үшін жасайтын секілді. Олардың жаңағыдай басым көпшілігі күнделікті жай жүгірмейді. Жылына бір рет тек марафонға шығады. Ол менің ойымша дұрыс емес қой, сіз сияқты күнделікті жаттығып тұру керек, иә? Иә, енді соны бастамасы да болуы мүмкін енді ол. Мысалы адам сол арқылы жаңағы жүгіріске келуі мүмкін. Қызығушылық жаңағы, иә, лайк, хайп үшін ол ары қарай ол жүгірмесе де сол кезде марафонды жүгіріп, ол жүгірісті жақсы көріп кетуі мүмкін оның организмі, оның өзі. Негізі бірақ та, иә, жүгіріспен ол жаңағы ең қолжетімді спорт қой, былай қарасаңыз, спорттың түрлерінен ешқандай көп қаражатты бір талап етпейді. Кроссовка киіммен киімді аласында 24 сағат. Бір кроссовка болса болды десе. Бір кроссовка, иә, енді. Соны 4 жыл мезгілінде жүгіре бересіз ғой. Қыста да жүгіруге болады. Бірақ енді өзіңіз дәрігер ретінде кәдімгідей марафонға шығуға дайындалу керек қой. Әрине, иә, бұл марафонға ағзаны дайындалу керек. Яғни өз-өзін жаңағы тексерістен өтіп, жол бойы бір денсаулыққа қауіпті болмайтындай өзіміз дайындалып оны тексерістен өттік. Енді өзіміздің дәрігер болғасын өз жерде жаңағы жағдайымызды бақылап отырдым. Өзім жаңағы жолдасымның да өзімнің де жағдайымды бақылады. Бүкіл көрсеткіштер нормаға сай болды. Нұрген, сен негізі отбасын құрғансың ба? Иә, отбасын құрғам. 3 жыл болды отбасы құрғаныма, 2 ұлым бар. Енді қыз кезінде бәрі жақсы дейді, жаман әйел қайдан шығады?
бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақ қояйын деп отырмын да. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады? Әйелдер анау қыз кезінде жігіт қыз болып жүріп жүрген кезде анау мінезі өте керемет. Жоқ, үш жылдың ішінде біраз нәрсе өзгеруге болады. Ана қыз кезінде бәрі ана жақсы болады, мінезін көрсетпейді. Ана үйленгеннен кейін ешін өзгеріп кетеді. Өзгерді ма келіншегің? Келіншегім көріп отыр ғой қазір немене. Оны артық ештеңе айта алмаймын мен өзім. Неге айта керек дейсіз ғой? Мен енді өз басымдағын айтайын ғой, сұрап отырсыз ғой. Енді ол айтып отқан шығар, мен емес үш жылда ол өзгерген шығар деп. Иә, жаңағы енді айтып отқан шығар, қазір енді Нұрекең жаңағыдай қаншама енді осындай рекорд орнатқаннан кейін қаншама анау қолпаштаулар бар, жаңағыдай ағаларымыздың мінгізген жаңағы аттары, шапандары бар, содан кейін Нұрекең өзгерді деп отқан шығар. Жалпы қыздар не үшін өзгереді тұрмысқа шыққаннан кейін? Неге мінездері бірден шығып кетеді? Ол енді әртүрлі ғой, біреу өзгереді, біреу өзгермеуі де мүмкін. Енді ол неге байланысты ғой, өзі жаңағы екі жасқа байланысты, екі жастың қарым қатынасына байланысты. Алдағы жаңағы енді ол жүргеннен кейін, жүрген кездегі, үйленбей тұрғандағы өмір бір бөлек. Жаңағы тұрмыс құрып үйленгеннен кейін, балалы шағалы болғаннан кейін өмірі басқаша болады оның. Екеуін салыстыруға келмейді мүлде. Соған байланысты жаңағы өмірдің әртүрлі жаңағы сәттеріне байланысты енді сол адам өзгереді. Бірақ та енді оның жаңағы айтып тұрмын, екі жасқа байланысты оның жақсы жаққа не жаман жаққа өзгеруі. Жаңағы қыз кезінде бәрі жақсы, одан кейін одан да жақсы деп айтуым керек. Енді мойындаңызшы, өзіңіз келіншегіңізді сол қыз күніндегідей аялап, сыйлықтарын жасап, еркелетіп тұрасыз ба? Әлде ей, сен бүйт, сен сөйт деп мойындау керек оны. Рас деп айту керек қой. Енді қыз жүргеннен қарағанда кішкене қазір азайды ғой. Жылда 8 наурызға қарай. Иә, сондай. Дұрыс айту керек қой, солай ол. Иә. Ол кішкене азайды енді ол. Бірақ та оны азайтпау керек негізі. Шама келгенше көңіл бөліп тұру керек қой әйел адамға. Иә. Көңіл бөліп. Әйел адам соны қажет етеді ғой. Әйелің осы сұхбатты көріп отыр, осы жерін кесіп алып ертең саған көрсетіп отырсың. Мен енді мынаны жазып отырған шығар. Иә. Иә, ең басты бақытты болыңдар. Енді келгеніңізге көп рахмет, аяғыңыз талмасын, жүгіре беріңіз. Негізі 330 шақырым жүгірген адамға анау-мынау жерге барып келу қиын емес деп ойлаймын негізі. Бір ана жерден бір жұмыс шықпаса, жүгіріп барып келе саласың. Сондай ғой негізі. Енді айта кететін. Алда бір қойған мақсатымыз бар енді. Бұл бастамасы ғана. Мамыр айында, алдын осы 22 жылы мамыр айында осы рекорд қойған біздің сіздерде қонақта болған Әлкенов Заңғар деген Қарағандылық Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің офицері. Сол жігіт екеміз мамыр айында ала жасса 500 немесе 550 шақырымдық осы жоба ретінде, жарыс ретінде сондай жоспарда бар. Сондай алдын көп сұрайды ғой енді, тағы алда не мақсаттарым бар дегендей. Негізгі мақсат денсаулығымыз бар қалпына келгесін. Негізгі алдағы мақсат осы 500-550 шақырымдық марафонды еңсеру болып табылады. Сол барлық қазақ елін және қазақстандықтарды, оқушыларды осы салауатты өмір салтын сақтауға, спортпен айналысуға, денсаулықтарыңызға жаңағы немқұрайлы қарамауға өзім дәрігер ретінде кеңес беріп шақырамын. Иә, алтын уақытыңды бөліп келгеніңе үлкен рахмет. Алдағы қойған мақсаттарыңа жете беріңдер, жетістіктерің көп болсын. Құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір әріптестеріміздің дайындаған бір бейне материалына кезек берейік, одан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қызым, сенен бірдеңе сұрайын деп едім. Сұрай беріңіз. Атың кім сенің? Аймен. Күйеуге шықтың ба? Жоқ. Күйеуге шыққың келе ме? Не? Күйеуге шыққың келе ме деймін? Бір жас жігіт бар, жағрафиядан сабақ береді. Мен сені сонымен таныстырайын. Неге? Күйеуге шық. Өзің маған ұнап қалдың. Демек оған да ұнап қаласың. Жоқ. Тоқтай тұршы. Иә, бүгінде тұрмысқа шығу десе ат тонын ала қашатын бойжеткендердің қарасы көп. Статистикаға сүйенер болсақ, елімізде қыздардың орташа тұрмыс құру жасы 24 болса, ерлердің отбасын құрудағы орташа жасы 28-ді құраған. Демограф Әзімбай Ғалиев отек елімізде ғана емес, әлемде орын алып жатқан құбылыс дейді. Шетелдік практика соны көрсетеді. Тұрмысқа шығу жас үлкейіп көтеріліп келедір. Балалар отбасындағы семьядағы балалар саны азайып келедір.
екі жарым баладан аспай барады. World Economic Forum ұйымының зерттеу бойынша білімі мен жұмысы бар әйелдер отбасын құру мәселесін кейінге қалдыруды әдетке айналдырған. Сондықтан бүгінгі таңда бойжеткендер қыз мұраты кету емес, өз мақсатына жету деген қағидамен өмір сүреді. Қыздардың белсенділігі көтеріліп жатыр. Өйткені еуропалық елдерде, мысалы, Францияда, Германияда қыздар одан да кейін туады, одан да кейін тұрмысқа шығады, бір рет емес, екі, үш рет, және оны норма деп есептейді. Бұл жағы семья мүшесінің теңдігін, жалпы адам құқығының теңдігін көрсетеді оларда. Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитетінің мәліметінше 2020 жылдың жарты жылдығында некенің 40% ажырасумен аяқталған. Сол себепті демограф әлеуметтік тұрғыда мәселелер туындайтын айтады. Өкініш көректі жағы біздің қоғамда тұрмысқа шықпай қалуымыз, екі, үш рет тұрмысқа шығу байқалады. Айтпақшы, бізде жігіттердің үлес салмағы жоғарылау қыздардан. Сонда жағы мөлшері 28 жасқа дейін, жасқа таман теңесет. Сондықтан қыздардың жағы арифметикал, статистикал көрсеткіші қыздар бұрынырақ шығады ғой. Бір-екі рет барып келуге, немесе орнығуға мүмкіндігі бар. Тамағыма пышақ тағып тұрып, күйеуге шығасың, өлтірем десе де шықпаймын бар ғой. Үш жыл бұрынғы мәліметтерде қыздардың 28%, ерлердің 39% бойдақ екені айтылады. Бірнеше жыл бұрын оң босағада отырып қалған қыздар мен бойдақ жігіттерге салық салу туралы ұсыныста айтылған болатын. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Жаңа өздеріңіз байқағандай, өздеріңіз тамашалағандай, хабар арнасы таңғы хабар бағдарламасы Хабар Стар жобасын қолға алып бастап жатыр. Сондықтан бұл байқаудың, республикалық байқауының басты ерекшелігі онлайн форматта өтуі, құрметті көрермендер. Бағалы сыйлықтар сіздерді күтуде. Еліміздің түкпір-түкпіріндегі алыс ауыл шалғайда тұратын біздің көрермендеріміз, барлықтарыңызда осындай бірегей мүмкіндік бар. Телефоныңызға ән орындаған видеоңызды жүктеп, таңғы хабардың парақшасын, хэштегін, сонымен қатар Хабар ТВ парақшасын белгілеу керек. Барынша дауысыңызды, өнеріңізді әдемі қылып көрсететіндей жақсы ән таңдаңыз. Барынша, бір ерекше болса, тіпті нұр үстіне нұр, себебі менің ойымша, енді егер мен қатысатын болсам, ойланатын едім. Басқа қатысып жатқандар қандай ән айтады екен, мүмкін халық ән айтам екен, онда мен бір басқа ерекше ән айтайын деп, сон кішкене ақыл қосып, оның үстіне өнеріңізді де барлығын көрсетіп, кәдімгідей қомақты жүлдеге ие бола аласыз. Жеңімпаз болған жандар хабар арнасындағы таңғы хабар бағдарламасының қонағы болады, және бағалы керемет сыйлықтардың иесі болады. Бағыңыз бен бабыңыз қатар шауып, сіз жеңімпаз болыңыз, құрметті көрермендер. Ол үшін не істеу керек? Хабар ТВ-ға, Хабар ТВ парақшасына жазылу керек, инстаграм парақшасына, және таңғы төменгі сызықша хабар инстаграм парақшасына тіркелу керек. Және Хабар Стар хэштегін жазсаңыз болғаны, құрметті көрермендер. Дауыстарыңызды көрсетіңіздер, сіз жеңімпаз болыңыз, құрметті көрермен. Ал және ең басты талабы ол 16 жастан жоғары болу керек. 16 жастан жоғары болу керек. Енді қыз күнде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады дегенге қайтадан оралайық. Мына жақта көрермендер не деп жатыр? О, хабарластан көрермен бар екен. Одан кейін Гүлмира ханым хабарласқан екен. Эльвира ханым хабарласқан екен. Гүлмира хабарласпапты. Эльвира ханым, қайырлы таң. Эльмира ханым хабарласқан екен. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң, қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, Эльвира ханым. Қалайсыз? Мен осылай бүгін Жаңарқа ауданында тұратын жиенім бар еді, Аружан есімді. 10 жасқа келіп атыр, соны туған күнімен құттықтайын деп едім. Әрине. Әрине, құттықтаймыз.
Аружанга денсаулык тилеймин. Сабагын жаксыга бүтүрсүн, мамандык ээси болсун. Мамасынын аялы да сүйкүмдү кызы болсун деп тилеймин. Соган бир өлөн жыр алдынасаңдар деймин силерге. Я? Бизди таң кабар жумук туттайды. Тақырып боюнча оюңузду билсек бола ма? Тақырып боюнча энди ол 2 жаштын өзү отау кургандан кийин ол ер адамга байланыш сыяктуу мине менин айтатыным ер адам жакшы болсо әйел адамнын эч кандай мінези өзгермейди. Сол айтатыным. Дұрыс айтасыз. Я, семьядагы ол бүкіл не ғой, ер адамга байланышты бәрі. Ер адамға. Ер адам жақсы болса, бәрі жақсы болады ғой. Ер адамға тіреп тұр ғой, ә? Конечно. Әйелдің мінезінің өзгеруі, өзгермеуі. Рахмет, қоңырау шалғаныңызға, Эльмира ханым. Сіздерге де рахмет. Күніңіз сәтті болсын. Телеканалдарыңызға бүгін түсіп тұрғанда мен де қуаныштымын. Көп рахмет, біз де қуаныштымыз. Хабарласып тұрмыз. Рахмет, сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Хабарласып тұрыңыз, келіп тұрыңыз. Көп-көп рахмет сіздерге. Иә, рахмет, күніңіз сәтті өтсін, аман болыңыз. Ұлдана не дейді десе, ер адамға байланысты дейді ғой дейді. Не дейді? Ер адамға байланысты дейді. Жай, мен хатты емес, басқа хатты оқиын деген. Қыз күнінде деген дұрыс емес ау, мына уақытта деп жазған екен. Алмаз бірдеңені бүлдірейін деп бірдеңе жазып отыр мына жақта. Бәрі де өзгереді ғой, тек әйел адам емес дейді. Әйел адам ешқашан өзгермейді деп жазған екен. Енді бұл жерде қыздар, әйелдер өздерінің құқықтарын қорғап, өздерін күшті көрсетеді ғой енді. Кім өзін жаман көрсетсін. Ары қарай кеттік, не істеп қойдыңыздар, ренжітіп, ары қарай кеттік. Қайырлы таң, қайырлы таң, күйбең тіршіліктен шығар өзгеріс, бала шаға күнде бір үйде. Содан кейін өзгереді ғой адам дейді. Ешкім, мен бір рет күйеуім қанша рет болғанын тек өзі біледі. Ұлдана не жазып отырсың? Ұлдана басқа хатты оқиын жақтан. Қыз күнімде бәрі мақтайтын, әйел болған соң мақтамайды, себебі ата-енеге еш нәрсе жақпайды дейді. Сол ғой айтатыным, сол ғой. Қыз балаға біздің қоғамда көп талап қойылады. Жаңадай күйеуінің қас-қабағына қарау былай тұрсын бір бөлек, одан бөлек тағамы бар, үй жайы бар, онымен қойса жақсы ғой. Одан бөлек ешқашан ештеңе жақпайтын туысқандар пайда болады, сыртынан әңгіме айтатын, оның барлығы жетпейді емес, жаңа келіншектің құлағына жетеді. Оған кім ренжімейді, кім ашуланбайды. Әңгіме өсек десе жанын кіреді. Жоқ, сондай нәрселерде қалай, қашан сызылып жүре береді қыздар айтшы. Мен Нарсының айтқанына келіспеймін негізі. Бағана ағамыз айтты ғой, менің жеті келінім бар дейді. Жеті келінім сондай керемет деді. Мені тамаққа шақырып, басқа біреу дастарханға отырып қойса, тұр, бірінші атам келсін, атам отырады бірінші деп, солай айтады деді. Міне, неге мына жазып отқан жаңдай бұл да енді есімін оқымай ақ қояйын кім екенін, себебі ата-енеге ештеңе жақпайды дейді. Хабарласқан атамыздың өзі сондай жайлы болып тұр ғой, келіндерін қызым деп еркелететін сондай ата болып тұр ғой өзі. Жоқ, сіз жағалмай жүрген шығарсыз мүмкін ата-енеңізге, сіз ғана шығар. Енді қыздардың барлығы, жалпы келіндердің бәрі негізі атасына жақын болады ғой, негізі енесін емес. Енесіне ешқашан жақын болмайды. Неге? Сен сияқты. Жақын болады. Не мен сияқты. Сен жақынсың ба? Менде нең бар? Ойбай, сен енеңе де өстесің. Көрсетем мен қаса мінезіңді. Мінезіңді білеміз ғой сіздің. Үйден шықпаса жақсымыз сонда дейді. Қайырлы таң, қайырлы таң. Тақырыптарыңыз өте керемет дейді. Тағы не деген екен? Қайырлы таң, қандай өкінішті, біз жұмысқа шығып барамыз, сіздерді таңертең күнде көреміз дейді. Ешқандай қиыншылығы жоқ, жұмысқа бара жатқан жолда Инстаграм парақшасы бәріңізде бар. Таңғы төменгі сызықша хабар Инстаграм парақшасына кіріп, жазылып, сол жерге тікелей эфирге кірсеңіздер болады. Біз 3 сағат бойы осы Инстаграм парақшасында тікелей эфирде отырамыз, құрметті көрермендер. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Адай аға, ассалаумалейкум. Алейкум салам. Қалайсыз? Жақсы, құдайға шүкір. Иә, құлағымыз сізде. Айта берейін бе? Иә, айта беріңіз, айта беріңіз.
Енді жаман айыл қайдан шығады дегенде, бұл болы екі түрлі болады. Біріншісі, мұна бұтқа үйдің шаруасына байланысты ғой. Өйткені әйел адам өзі семья құрғаны кейін, балалығы шағалы болғаны кейін, ең алдымен баласы мен шағасын, жанұясын, жолдасының жағдайын ойлайды. Сондықтан жетпеушілік болып жатады, сондықтан күйінеді, заланады, ашуланады, жан жағына қарайды. Екінші мәселе, байлардың әйелдері өзгеріп кетеді. Ақсақалы, бай, іскер болады, ол маңайын қарамайды. Сондықтан әйел адам өзгеретін екі жағдайда. Біреу кедейшілікте, біреу байлықта. Ал екі жағдай бірдей болып тұрғанда, ондай болмайды. Мұна ер азаматы жұмысын істеп, әйел адам өз жұмысын істеп, бала шаға тіршілігін ойлайтын болса, ондай болмайды. Сондықтан әлгі екі жаққа да байланысты ол, еркекке де, әйелге де байланысты. Сондықтан бір жақтығына жаманда қол болмайды. Мысалы, мен 44 жыл тұрмыс құрам, 44 жыл таңертең жұбайым туған күніне гүл әке болып отырамын. Ал күнделікті бермеймін енді, ол өтірік болар енді. А бірақ семья болған арамызда әртүрлі жағдай болады. Бала шағамыз бар, немерелер бар. Сондықтан екі жақтан да байланысты нәрсе. Семья болған саяқ шылдырламай тұрмайды деген тағазақтың сөзі бар. Әрине. Сол себептен екі жаққа бірдей байланысты ол. Әйел адам жақсы болуда, жаман болуда. Рахмет аға, қоңырау шалғаныңызға, күніңіз сәтті өтсін, семейге жалынды сәлем болсын. Ал бір бейне... Ағамыз айтып жатыр ғой, күнде 44 жыл бойы таңертең туған күніне гүл әкелем деп. Кейбір ағаларымыз бар ғой, гүл сыйламайтын да. Ой, әйелдерге, қыздарға осы гүл болса болса, ол жыл сайын дейді, еркелете берудің қажеті жоқ. Қарапайым барып, 3000 теңгеге гүл алып, жылына бір рет, екі рет сол гүлді сыйла. Артық бір сюрприз, бір романтикалық, кешкі ас жаса, тосын сый жаса деп ешкім айтып жатқан жоқ қой? Әйелдерге өйтіп күнде... Гүлді де сыйламайтын ер азаматтар бар ғой. Туған күнде сайын, аны гүлді сыйлай берсеңде, басыңа шығар боласың, оны неғыла бермей көрі көйді. Гүл сыйлай беріп, жаным күнім, жаным күнім, жаным күнім, менің махаббатым, өмірімнің мәні тұра қойшы, ұйқымнан жаным, мінекей кофе, мінекей мынау таңғы асың, мінекей бір демеу керек. Содан кейін әйел өзгереді. Бір бейне баян қойында сосын ары қарай жалғастырайық. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, тағы да қайырлы таң. Эфирде өздеріңіздің сүйікті бағдарламаларыңыз таңғы хабар. Бүгін біз сондай қызық тақырыпты қозғап отырмыз. Қыз күнінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады деген тақырып. Осы төңіректе хаттарыңызды жолдаңыздар, қоңырау шалыңыздар. Айнура, мен бағанан бері айтып жатырмын ғой, жалпы қыздар тұрмысқа шыққаннан кейін жалпы өзгерет деп жатырмыз, мінезі өзгерет. Енді бір, бірақ жақсы қыздар да бар, мінезін өзгертпейтін, жаңдай сондай текті жерден шыққан, керемет, ата-ананың керемет тәрбиесін алған, жаңдай атасын сондай құрметтейтін бір қазақтың келіндеріне, қыздарына, жалпы әйелдер қауымына бір ән арнағым келіп отыр. Әрине, неге арнамасқа? Сен бірге қосылып шырқасаң болады. Әрине. Иә, жаңдай отырмын. Алмас, жаңдай бір неғып жібер. Бір әдемі ән арнақ берейік. Ал, қабалыңыздар. Осы басын бірден қойып қойшы. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған. Мұңды емес көңілді. Әй, қойш! Елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран баба. Қыз өсе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран баба. Намысын бермеу үшін жатқа қолдан арулар аз болды ма атқа қонған. Көңілде қалғансыз бар өткен күнде, өмірде қалған өз бар ақтабанна. Көңілде қалғансыз бар өткен күнде,
өмірде қалғаныз бар ақтабаннан. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Барша қыздардың құрметіне арнаймыз, қабыл алыңыздар. Аяулы арулар, құрметті аналар, ақ жаулықты әжелер, біз сіздерді қатты жақсы көреміз. Асхат, екінші қонағымызды қарсы алатын уақытта желіп кетіпті, бірақ қонақты шақырмас бұрын, қонағымыз жайлы бейне материал тамашаласақ қайтеді. Кеттік. Таңғы хабарда әлеуметтік желінің жұлдызына айналған тиктокер Айдос Әрренов қонақта. Бір күнде танымал болған қоғамдық көлік жүргізушінің өмірі қалай өзгерді? Осы салаға білек сыбана кіріскен Айдос жан бағып жүрген жұмысын тастамақ па? Тиктокердің парақшасын тәртіп сақшыларының тексергені рас па? Осы және өзге де сұрақтар жауабы дәл қазір таңғы хабарда. Ал қонағымызды қарсы алайық, құрметті көрермендер. Келіңіз, көрілетіңіз. Қайырлы таң, біздің кейбір жұлдыздарымыз өнер иелері бүйтіп билеп шықпайды ғой. Міне. Олардың қасында сіз қалай мінекей. Мен ұстанып жүрген би ғой. Адамдардың көңілін көтереді, ұйқыларын ашады. Ал, түрлетіңіз. Ал, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош көрдік. Құрметті көрермен, таныс болыңыздар. Бүгінгі таңғы хабардың қонағын желіні жарған автобус жүргізушісі, бүгінде блогер Айдос Әрренов. Қарағанды облысы, Қарқаралы ауданы, Егінді Бұлақ ауылының талантты тумасы. Қош келдіңіз. Қош көрдік, ефе. Қайсыздар. Шақырғаныңызға үлкен рахмет. Негізі бұндай ой қайықтан келді? Енді бұндай ой, қазіргі таңда байқасаңыздар, көп адамның, қазіргі таңда адамдардың көбі загруженный болып жүреді ғой. И және де менің бір ұстанғаным, бізде Қарағандыда қоғамдық көлік жүргізушілеріне деген негатив өте үлкен да, қатты да. Сондықтан мен ойладым, егер біз негізі постоянно сыңда жүретін адамдармыз ғой, егер мен басқа бір дүние жасасам, мен танымалдылық тез жинауым мүмкін деген сияқты. Бірден осы жылдың қаңтар айында демалыста болған болатын, сол кезде осы TikTok әлемін жазып, қарап, бақылап, осылай қош келдік TikTok-қа. Соның арқасында автобуспен өзімнің видеоларым қазіргі таңда күшті қаралымдар жинап, Аллаға шүкір, танымалдыға әкеп жатыр. Демек, мақсатыңыз о бастан танымал болу болды, е? Танымал болу болды. Аяқ асты бір видеодан бір танымал болып кеткен жоқсыз? Жоқ, жоқ, ондай болған жоқ. Әлігінге дейін сол жұмысты жалғастырып жатырсыз, істейсіз қой? Иоқ, күнделікті сол жұмысымен. Номері нешінші? 43 автобус. 43 автобус, 43 маршрут. Ой, бұл сол 43 маршрутқа мінетіндер көңілді жетеді. Анау сізді көріп, сізді танып, сөйтін жерден түспей, басқа жерден түсіп кетіп, сондай кездерде болады жоқ? Әлде басқа бір автобусқа мініп, сіз өтіп бара жатқанда, жоқ, тоқта, деген кезде ана автобусқа отырамын деп. Қазір таңда енді жастар TikTok-ты көп көретін болғандықтан, көбі мені кездестіре алмай жүреді да, егер бір автобусқа мінейін деп жатады да, бізге мініп кетіп, жаңағындай селфи жасап, фотоға түсіп жатамыз, сондай қызықты күндер қазіргі таңда солай болып жатыр. Жақсы екен негізі. Кәдімгіде арнайы бір телефон алып алдыңыз, жандай монтаждау, видеоны реттеу, барлығын үйреніп алдыңыз ба? Барлығын үйрендім. Және де мен қасымда кондукторым бар, Алпамыс деген бала. Ол бос уақытында, сол жаңағы рейстің уақытында мобилограф па ол? Бәріміз сол жұмысты жасап жүрміз. Байтермен кондукторды екеуі бірігіп сонда, е? Енді қазір... Өзі түспей ме? Неге адамдарға қызық десеңіз, ол шынайылық адамдарға күшті. Жүректен жүрекке жетеді да. Онда ешқандай көз бояушылық жоқ. Біз жұмысымыз таңғы 5-тен басталады, түнгі 11-ге шейін қазіргі таңда мысалға. Сондықтан сол жұмыста жүріп, осындай дүние жасап жүргенге халыққа ол қызық. Біздің жұмыспен сәл ұқсайды екен. Біздікі де 5-те келеміз осында. Біздің де бағдарлама шынайы деген сияқты. Енді қоғамдық көлікте айдап келе жатқан кезде неше түрлі қызықты оқиғалар болады. Қызықты оқиғалар болады енді.
бірде менің бір басынан өткен қызықты оқиға енді. Бір күні енді жұмыстан шаршап келгенде енді қатты ұйықтап қаласың ғой. Сон бір түнде шошып ояндым, жұмыстан қап қойдым деп. Сондай бір оймен ояндым, сағатқа қарағанда сағаттың өзі қате көрінген ғой маған. Содан апыл-ғұпыл атып тұрып жұмысқа кетіп қалған. Жұмысқа қорсам. Ешкім жоқ. Қыстың күні как раз қараңғы, таң кеш атады ғой, қап қараңғы. Сағатқа қарасам түнгі 3. Жұмыста жүрмін. Не істеймін енді, үйге барамын, уже 2 сағаттан келу керек, жарайды деп автобусымды қыздырдым да, дальше сол автобуста ұйықтадым 2 сағат. Сондай қызықты оқиға болған. Енді жағы түсіретін жаңа видеоларыңыздың барлығын сол жұмыс уақытында емес, жұмыс уақытынан тыс түсіресіз бе, әлде сол көлікті айдап келе жатып та түсіресіз бе? Ол зиян емес пе негізі? Жоқ, көлік айдап келіп келе жатып түсірмеймін. Оның әу бастан мен солай түсірмеуге шешкем. Неге десеңіздер, өйткенде қаралым көбейген сайын ертең жаман негатив болуы мүмкін деген сияқты. Сондықтан біз әбеттің уақытында, енді біз конечныйға келгенде бір 5 минут уақытымыз болады ғой. Сол кезде тез-тез түсіреміз да саламыз. Әбеттің уақытында саламыз, сосын жұмыстан кейін саламыз. Енді жазды күні бізде уақыт болатын. Сағат 8:30-9-ға кеш батады ғой күн. Үйде түсіруге оңай да. Қазір қараңғы кеш батып кетеді, сондықтан кішкене кешке жақын видео түсіре алмаймыз. Енді жалпы мынау қойын оқын сұрағым. Сұрайын дегенім, сонда күніне 4-ақ сағат ұйықтайсыз ба? 5:30-6 сағат ұйықтаймыз ғой. Ол негізі дұрыс па? Енді жұмыс уақыты 12 сағат қателеспесем иә? Негізі ол өте дұрыс емес. Өйткенде бізде график 5 күн істеп 2 күн демаламыз. 16 сағатта ол за рулем жүру. Негізі ол өте ауыр. Сондықтан және де бізде халықта жаңағындай, бізде енді план деген бар, жаңағындай жарыс, автобус жарыстары бар. Сондықтан бізде қоғамға біз қатты бір жаман жақпен постоянно солай көрінеміз. Иә, үнемі шаршаған адам, жаңа ұйықтанбаған адам. Жарыс деп жатсыз ғой, бір планды орындау керек. Сонда автобустардың бір-бірімен қаланың ішінде қатты айдап жарысатындар да сол бар екен ғой негізі, шын екен. Бар, иә, ол неге десеңіздер, енді ақша болғандықтан кейін енді біреу көп алғысы келеді, көп адам алғысы келеді деген сияқты ғой, сондықтан жігіттер жарыспай жүрсіңдер. Иә, жарыспау керек негізі. Сол неге жаңағыдай ауысып неге шықпайды, жарты күннен мысалға? Ондай жоқ бізде. Ол айлық қысқарады, иә? Иә, бізде оны негізі қарастыру керек секілді осы мәселені. Бұл денсаулыққа, адамға денсаулыққа зиян, әрине. 16 сағат жұмыс істеу деген ол өте оңай емес. Енді әлеуметтік желіде танымал болып жатсыз, танымалдығыңыз күннен күнге артып жатыр. Жаңағыдай TikTok дейміз, Instagram дейміз, барлығында енді бұның барлығын, ақшаның барлығын осы жақтан тауып жатқаннан кейін ана жұмыс, осы жұмысты қойсам қалай болады деген сияқты ой келген жоқ па? Жоқ, болашақта негізі бұл жұмыстан кететін ойым бар. Мен былтыр бұл TikTok-қа дейін ондай шешім қабылдағанмын. Астана қаласынан пәтер алған болатынмын. Сол жаққа көшу жоспарымда. Қазір таңда енді Қарағандыда енді жұлдызым жанып, сол жақта енді айтады ғой, основной источник дохода дейді ғой. Сондықтан пока осы жақтамын, Қарағандыдамын. Осы жұмыста жұмыс жасап отырмын, пока кететін ойым жоқ әзірге. Жаңа алғашқы видеоларыңызды түсірген кезде сол халыққа бірден ұнап кетеді деп ойладыңыз ба, әлде бір аяқ астынан? Енді мен тек қана көңіл көтеретін видеолар түсіргім келді. Ол жерде жаман пікір қалдырып ойлай алмайды. Неге десеңіздер, 15-ақ секунд бітіп қалады да ол видео ше. Адам жаман пікір қалдыратындай ойға келе алмайды. Сондықтан адамдардың, оқырмандар жинала бастады. Ол кісілердің негізі пікірлері ғой мені әрі қарай итермелеген. Ол кісілер айдос, давай түсір, түсір, молодец, келесі жолы ана өлеңге түсірді. Сондықтан осылай түсіріп қазіргі таңда енді көп оқырман жинадым. Тағы да жыл блогер болдыңыз. Иә, осы айдың басында біз осы Алматы қаласына келген болатынбыз, жыл блогеріне қатысып, соны Қарағандының үздік көңіл көтеруші жүргізушісі блогер ретінде номинация алып қайтқан болатын. Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Негізі күнделікті бір ойлап жатасыз ба? Ертең қандай видео түсірсем екен, халыққа қандай видео ұнайды, автобустың ішінде бір былай түсірсем қалай болады деген сияқты ойланып ой үстінде жатасыз ба? Дайындалып барасыз ба әлде? Әрине ой болады. Неге десеңіздер, көп адам қарағандықтан кейін сапалы бір енді контент жасағым келеді. Мен өзім көп айтамын, негізі мен энергетикамның көбін мен жұмыс алып қояды менде. Сондықтан мен 5 күн жұмыс дегенде бір аптасына бір 2 күнім болады, өзім бір іште мен ойламай бір жарқырап жүретін. Сол 2 күнде мен контент жасаймын. Енді көбінесе жұмыс энергиямды алып қояды.
Әртүрлі жаңадай жолаушылар болады ғой. Солар жайында, солардың образдарынан бір шабыттанып, е? Енді бізде жолаушылар енді не? Біз таңертең часпик уақытта адамдар өтпей атады. Енді мына жерде бос орын қап қоймау керек та бізге. Ол неге десеңіздер, бір орынның өзі 80 теңге де мысалға ше. Сондықтан біз мына жақта, проходи дейміз. Кейбір адамдар есіктің аузына тұрып алады, өтпейді жаңағындай қырсығып таң атпай кегезде сөйтіп ашуланып бастаймыз. Кегезде бір позитивпен өтеді күніміз. Енді апалар вообще таңғы 5-тен тұрып алады да кешкі 11-ге шейін пакеттерін ұстап алып айтып жастармен бірге қайда барады сол кісілер, түсінбеймін сол қайда барасыздар, айтыңыздар. Сол кісілер әйтеуір қалмайды вообще. Енді Айдос Мырзалтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Жасап жатқан жұмысыңыздың Алла берекесін берсін. Алла қарай баса беріңіз. Сізді қолдайтын жандар көп болсын. Әмин, рахмет айтқаныңызға. Құрметті көрермендер, арнамыздың алыстамаңыздар. Дәл қазір әріптестеріміздің дайындаған бейне материалдары, одан кейін бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Туф, дұрыстап жазу үйрену керек. Я, құрметті көрермен, әдемі жазудың өзі үлкен өнер. Біздің бүгінгі қонағымыз Дана Дүйсенбай осы каллиграфия саласымен айналысады. Ендеше осы саланың қыр-сыр... Қыздарды көрсем бір түрлі, өзімнен өзім мұңданам, тиямда бейқам күлкімді, өзімнен өзім сырбағам. Қымбатау қыздың армыңы, қиынау қиын, тым қиын, не болады екен тағдыры? Не болады екен шымен тағдыры? Қыздар, енді жігітпен қыз болып жүрген кезде әдемі болып жүресіздерді, тұрмысқа шыққаннан кейін, отбасын құрғаннан кейін, неге өзгеріп кетесіздер, құрметті қыздар? Соны айтыңыздаршы. Жалпы бүгінгі тақырып. Қыз күнде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады деген тақырып алып отырмыз құрметті көрермендер. Жаман әйелді жаман қылатын өздерің де? Неге жаман қыламыз? Өздерің ғой жаман болатын. Мінездерің шыға келеді ғой бірден. Иә, негізі әйелдің де ер адамның да жақсы не жаманы болмайды. Адамның барлығы жақсы ғой негізі о бастан. Бірақ сол тұрмыс тіршілік, әртүрлі проблемалар адамды енді өзгертет кішкене. Өзгермесең де шетсіңдер, соңдарын сөз керек қой. Ер адам үйде проблемаларды болдырмау керек. Барлығы жеткілікті болу керек, жағдай жасалынған болу керек. Әйел адам уайымдамау керек. Анан ертең киімін алу керек балашаға, оны қайдан табам. Ас әзірлеуім керек, оны қайдан табам деп, әйел адам оған басын қатырмау керек. WhatsApp-тан келген хаттар бар екен, соны оқи кетсеңіз. Нұр үстіне
нұр болсын. О, мә, саған айлық түсті ме? Саған несі бірдеңелер кетті ба? Жоқ. Әлде директорлықтан түсті ме? Жоқ, айлық емес. Енді? Жай, депозиттегі қанша пайыз жинаған. Ай, оны оқымай, сондан оқисың ғой. Сон, ойымды бөліп жібердің ғой сен. Айлық десе, не ашып, не қойғанын тоқпай қалдым. Ал оқы. Ассалаумы алейкум, таңғы хабар ұжымы. Бүгінгі тақырып, әйел адам иманды болу керек дейді. Әйел кісінің жәннаты күйеуінің разылығында екенін түсіндіру керек қой. Түркістан облысы Келес ауданы Береке ауылынан Құдайбергенов Қайрат. Мен сіздерді күн сайын көрем қалдырмай дейді. Қайрат мырзаның енді пікірі жаман емес. Сәлеметсіздер ме, сіздер өте керемет жүргізесіздер. Бүгінгі тақырып тамаша, жақсы жерге түскен келін, келін, жаман жерге түскен келін, келісап демекші, қыз баланың түскен жеріне де байланысты. Ата енеге көп байланысты. Білмегенін үйрететін... Жігіт жазып жатыр ма? Қыз ба? Гүлнар жазып жатыр. Білмегенін үйрететін ене болуға жет. Қадырбек аға сияқты ата болса, ешқашан жастар ажаспайтын еді дейді. Дұрыс айтады. Саламатсыз ба, таңғы хабар арнасы. Бүгінгі тақырыптарыңызға қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады дегенге менің өз ойым, қыз күнінде оны ата-анасы тәрбиелейді, әрине жақсы болады. Одан барған жерінде тәрбиелей алмаса, осылай жаман әйел деп айта салады. Туа біткен мінез өзгермейді ғой. Қыз күнінде болған мінез қалады. Әйел болғанда сол барған жұрты жекесін тоздырады дейді. Ойбай. Иә, Қызылорда қаласынан Бақты Гүл ханым жазып жатыр екен. Сөзінің жаны бар, дұрыс айтады. Барған жері, ата-енесі, соларды кінәлап тұр ғой сонда, иә? Өзгеруіне, өзінің өзгеруіне сонда біреулердің қалай ол? 100% олар кінәлі болмаса да. Жоқ, сен өзің жақсы болсаң, барлығы жақсы, Айнұр. Барған келін сол жақсы болу керек, барлығының көңілін, барлығының ебін табу керек, сол кезде барлығы жақсы болады. Өзі қандай болса, ата-енесі де оған сондай қарым қатынасы да болады. Сондықтан әр адам өзіне жауап берсін. Өзіңнен бастау керек тәрбиені. Осы қоршаған ортаның әсері жайында қазір мен саған фактымен тұрып дәлелдеп берем. Әзірше хабарласқан көрерменіміз бар екен, қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң, эфирдесіз. Саламатсыз ба? Тапшагүл апай, қайырлы таң. Саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Қазақ қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Қоспанбайдан елі дозвонилыз. Тамаша. Қуаныштымыз сізді естуге. Аха. Енді бүгінгі тақырыбыңыздың негізі әйел адам деген енді бәрі де жақсы болады ғой. Қыз кезінде болсын, әйел кезінде болсын. Мен өзімше өз пікірім. Сіздерге айтып отқан. Анда-санда енді болады ішінде, например, қалай айтады ғой, ұтыс аяқ шаршаған кезде құдырламай болмайды деп. Солай деп ойлаймын мен өзімше. Мен енді өзім тоже қыздарым бар, өзім бар. Былай ата енемізбен сыйластық, жақсы тұрдық бір үйде. Енді сол енді екі үш күн болды, сіздерге жаңа ғана дозвонил. Занята болды. Қуаныштымыз хабарласқаныңызға. Ұзағынан болсын, бізбен бірге болыңыз әрқашан. Бағдарламамызды тамашалап, хабарласып тұрыңыз. Да, мен сіздер күн тока қараймын. Бөтен хабарларды қарамаймын, бұл сіздің таң хабар. Ой, қандай тамаша, рахмет сізге көп. Аха, жақсы, сау болыңыздар. Қостанайға мынандай жүрекше жіберем. Қостанайға жалынды сәлем. Қазір бір бейне материал жібереміз, одан кейін. Оның алды бір хат оқи кетеші мына жерде. Қыз күнде өзімен өзі жүрген адам еді. Балалы болып, өз аяқ қолы бар ересек еркектің киімін жуып, тамағын істе оңай емес қой. Еще туған сайын денсаулығы құриды, қолда көрсететін адам болмаса қиын болса, адам болса жақсы. Адам болса жақсы деп жазған екен. Дұрыс айтып, өте дұрыс. Я Айнұрдың пікірімен қосылып отырсыздар ғой, барлығыңыз. Онда бір бейне материал тамашалайық. Бүгінде адамзат жасанды интеллект пен жаңа технологиялардың пайда болуы жайғана фантастикалық сюжет емес, ғылыммен дәлелденген кезекті жетістік екен түсінуде. Жаңа технология әлеміндегі жаңалықтар кім кімді де бейжай қалдырмайтын рас. Ендеше заманауи технологиядағы өзгерістермен таныс болайық. Жапониядан жасанды ет. Осаки университетінің ғалымдары 3D принтердің көмегімен сиыр етін өндіру жолын ұсынды. Жоба авторларының айтуынша, мұндай жаңа әдістер келешекте азық-түлік тапшылығынан құтылуға көмектеседі. Мамандардың айтуынша, шығарылған
ұсақ туралған етке ұқсайды. Профессор Мичия Мачусаки мен әріптестері алдымен қара сиырдың жасушаларын алған. Сосын үшті биопринтердің көмегімен бошық ет, қанайналым жүйесі және май талшықтарын жасаған. Дайын өнімге айналдыр үшін мамандар әзірге бір-бірден қолмен қосады. Технология алдағы 5 жылда сатылымға шығып, коммерциялық жобаға айналады деген жоспар бар. Жүрекке арналған шағын сорғы. Берлин зерттеушілері көлемі жағынан кішкентай қан айналдыру құралын жасап шығарды. Құрылғы минутына 3-5 литр шамасында қан айналдырады. Импелла ICP диаметрі 3 мм-ді құрайтын құрал. Жүрекке арналған ең шағын сорғының бірі болып саналады. Импелла ICP. Мұндай құрылғылардың парадигмасына өзгеріс енгізді. Көлемі шағын құрылғылар жасау мүмкін екенін дәлелдеп қана қоймай, көп қан айналдыра алатынын да көрсетті. Бұл жобаны дайындауға бас аяғы 20 жыл кеткен. Ерекшелігі денеге кіргенде көлемі кішірейіп, жүрекке жақындағанда қайта қалпына келеді. Жұмыс істеу уақыты шектеулі, яғни бір ғана сағат болғандықтан тек қиын жағдайларда қолдану керек. Роботты патрульдер пайда болды. Олар әрине кинодағыдай жетілген болмағанымен адамдарға кеңес беріп, көшедегі тәртіпті қадағалайды. Бұл роботты полицейдің есімі Ксавие. Ксавие халыққа құқықтық кеңес беріп, қауіптің алдын алады. Роботты Сингапурлық ғылым мен технология агенттігі жасап шығарған. Қазіргі таңда 2 данасы көшелерді тәртіп қадағалаумен айналысуда. Ксавиенің дисплейінде тротуармен жүрмеу, тыйым салынған орынға көлікті қоймау сынды ережелер көрсетіледі. Аталмыш роботтар коронавирусқа қатысты шараларды сақтамау мен қоғамдық орындарда темекі шегуге де жол бермейді. Технология әлеміндегі жарқын жаңалықтар легі осындай. Әлемдегі басқа да қызық жаңалықтарды таңғы хабардан өткізіп алмаңыз. Ассалаумағалейкум, хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Сонымен қыз күнінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады деп осындай тақырыпты қозғап отырмыз Айнұр екеуміз. Айнұр, бірдеңемен бөлсем деп ғой, жасын? Иә, жаңа айтып жатырмыз ғой, ата енесіз де байланысты, қайын жұрты байланысты, туған туыс, жолдасы, әртүрлі факторлар әйел адамның мінезінің өзгеруіне септігін тигізеді деп. Сол жайында кәдімгідей мысалы ресми дәлелдерді оқиын. Мамандар зерттеу жүргізген және жауап іздеген екен. Зерттеудің нәтижесі мынадай. Әйелдің өзгеруіне жолдасының әсері 25%-ды құрайды екен. 25% да ол? Өзіне байланысты қалған пайызы. Отбасы болған соң әйел адамның мінезі мен кейпінің өзгеруіне бірден бір себепші жан, оның күні бойы қасынан табылатын жары дейді. Одан кейін тұрмыс әсері 25%, жаңағыдай күнделікті тірлік, үйдің шаруасы. Адамды тұрмыс өзгертетініне бұрын соңды таң қалған емеспіз дейді. Әйел адамның да болмысына жаңағыдай бала шағаның қамы, ата ененің, жаңағыдай туған туыс бауырлардың барлығының, енді бізде андай ғой, келін деген барлығының жағдайын жасау керек, барлығының қамын ойлау керек. Сондай нәрселер 25%-ды құрайды. Туған туыстардың әсері 20% дейді. Әп әдемі келіннен жаман әйел кесір келін жасап шығаруда туған туыстардың маңызы зор. Яғни кейбір сондай ағайындар да табылып жатады. Жақсы адамның тырнағасынан кір іздейтін, иә? Әр нәрсеге бүйтіп тиісіп, айтатын, соны әңгіме қылып айтатын адамдарда бар, өкінішке орай. Ол рас енді. Одан кейін денсаулық 15%-ды құрайды екен. Енді жаңағы дүниеге бала әкелу оңай нәрсе емес, оның үстіне күнделікті үй шаруасы да оңай нәрсе емес, кәдімгідей күшті қажет етеді. Солай әсер етеді, және де өзге де сыртқы факторлар 15% дейді. Мақұл, мынау енді ресми сенің дәлелдерің негізі. Енді бұған да сенуге болатын шығар енді. Бірақ десе де енді жалпы Айнұр, мойындашы, өзің айтшы. Әйелдердің енді өзіне де байланысты ғой, өзгеріп кетуі де, өзгермеуі де дұрыс қой, солай ғой? Енді барынша, иә, өзгермеуге тырысу керек қой. Жар таңдаған кезде ақылды, білімді жар таңдаған дұрыс шығар. Себебі әртүрлі дысылдырлайтын кездер болады. Сондай сәттерде бірден барлығын жаңадай жаман жағын ғана ойламай, кей сәттерге көзді жұма салу керек, байқамағанда естімегендей бола салу керек. Өзінің ақылдылығын сондай кезде көрсету керек. Солай тұтқаным, иә. Енді анау барша жалпы әйелдер қауымына тағы да бір өлең оқып бергенге отыр Айнұр. Осы әйелдер, қыздар десе барлығың шетінен ақын, әншісіңдер, иә? Оқы ал, оқы. Мақұл, оқымаймын. Оқы. Бір енді міне, көрдіңіз ба?
бірден өзгеріп шыға келеді. Бір өлең арнай қойын десең, өлең оқи қойын десең, осында бір қисық сөздерімен қаным кетті. Енді айтқан кезде сен өзің дұрыс айтып тұрған жоқсың ғой. Айнор, саған арнап өлең оқығым кеп тұр десең, жауап басқалай болатын еді. Барша қыздарға арнап демес қой енді. Барша әйелдердің құрметіне ғой. Бір хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін оқып беремін. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе, сіз хабардасыз? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қазақ елінің бәріне баршаңызға сәлем. Ассалаумағалейкум. Сіздің бүгінгі тақырыбыңыз жөнді тақырып. Бірақ мына жақсы қыз деген мен әйелі бұл ата-енеге түк қатынасы жоқ. Бұл жігітпенен өзінің жұбайына қатынасы тақырып деп ойлаймын өз басым. Себебі ол жігіт қыз кезінде жігіт қызға жалынып жүреді, сыйлыға береді, тұрмысқа шықпайды. Тұрмысқа шықпайды. Енді тұрмысқа шыққаннан кейін тура өміріңді ары қарай жалғастырсаң, сол қыз сенің сондай жақсы әйелің болады. Ал бірақ ата-енеге түк қатынасы жоқ бұл тақырыптың. Сосын негізі жалпы айтайын дегенім, менің өз басым, өз семьямна айтайын дегенім, қыз баланы қадірлеңдер. Бұл ана. Бұл ана сенің балдарыңның анасы. Кемшілік кімде болмайды бұл өмірде. Ешкім періште емес. Бір-біріңізді кешіріп білу керек. Сонда бақытты отбасы боласыңдар. Бақытты отбасына жететін дәулет жоқ. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Бірақ ата-енеге түк қатынасы жоқ. Оларды қоссаңыздар. Ата-ене ақылын айтады. Олар сізге жаман болсын деп айтпайды. Әрине. Дұрыс айтасыз. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Жақсы, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Рахмет. Енді жаңа ресми 25% дедің ғой, ата-енесіне бірдеңе соны өшіріпсі. Ата-ене емес. Туған туыстары дедің. Иә, соң барлығын жағы пайызың барлығын өшіріпсіз. Дәл атайын. Енді бір бейнематериалы қазір тамашалаймыз, оған дейін мен жаңа бір өлең оқып беремін деп едім ғой, әйелдердің құрметіне соны оқып берейін. Алмас сүймелеп жіберіңіз. Әйелдер ай, әйелдер қандайсың? Әдемі боп кетіпсің ғой әрқайсың. Біреу жеріп тұрса дағы қалмайсың, біреу сүйіп тұрса дағы бармайсың. Әйелдер ай, қандайсың? Әйелдер ай, әйелдер ай, қулар ай, жанарлардың жауын алып тұрған ай, біле тұра бүйректерің бүлкетіп кетесіңдер, тыңдай тұра, тыңдамай. Әйелдер ай, қулар ай. Әйелдерді еркектерден көп дейді, ойбай, ойбай, бола берсін, көп мейлі. Әйел деген әдемі ғой әдемі, әдемілік бізге көптік етпейді. Әйелдер, қыздар, ешқашан өзгермеңіздер. Қайта айтты ғой, ата-ененің көңілін тауып, соларға жақсаңыздар, сізден бақытты адам болмайды. Ертең сіздің де басыңызға сол күн келеді, сізде ене боласыз, ата боласыз сол кезде, сіз де сондай бір жақсы келін сүресіз, соны есіңізден шығармаңыз. Сол алдыңызға қайтып келеді дейсің, бумеранг. Алдыңызға қайтып келеді, ешқашан өзгермеңіз. Сол бір қыз кезіңізде қандай болдыңыз, мінезіңіз қандай бір көркем, нәзік болдыңыз, қартайғанша өмір бойы солай жүріңіз. Бағана бір апамыз қоңырау шалды ғой. Айналайындарай деп бізге бір керемет сөздерін айтты. Жаным деп солай әдемі қартайыңыздар, жақсы сөздер арнаңыздар әрдайым. Аналардың құрметіне тағы да бірден айтқым келіп тұр. Айта ғой. Үнімнен менің ояндың, көзілмей бесік таяндың, әлдейін кетпес құлақтан, анашым менің аяулым. Барша аналарымыз аман болсын, аналар жүз жасасын. Ал хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы таң, сәлеметсіз бе, сіз хабардасыз? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло. Я-я. Ағылай? Алло. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Саламатсыздар. Сәлеметсіз бе? Өзің тыңдаушыңыз, Ағылай апайларың. Қалыңыз қалай апай? Шүкір Алла. Жаңа алдымызда кісі айтып, расында да ата-ананың ешқандай қатысы, ешқандай ата баласынан кейін, қызы тұрмысқа шыққан кейін, олардың ажырасып көргісі келмейді.
Может, бір 10% бар шар, но 90% қазақта онда емес. Сондықтан, бұрын оқымады деп атыр, әртүрлі пікірлер айтып атыр. Оқымаса да, бір-бірін танымаса да, қосылып, оншақты бала сүйіп, ол үйдің қамымен бәрі жүрді. Әзір қыздарымыз білімді, түрішір ақылды, ерлерді өте сыйламайды, ер сыйламағасын, ерде өзің атанасы құрметтемегесі, ол да әйеліне қарсы шығады. Ойлаймын, ол менің ойым. Сондықтан жандарым, қарым, ақылды болыңдар. Сендер өз үйлерінде құлақсыңдар. Жолдасының үйінде сен аяғыда айтқан ғой, қызым еті менікі, сүйегі сенікі деп. Сен ол жақ бақыт деме, сол жақты бақыт болуға тұрыс. Себебі сенің өзінің ұрпағың ол шаңырақ немерелері, сол шаңырақ аны, сол шаңырақ. Сондықтан өзіңнің, егер де сен орта жас кәрі әже болғың келгенде бақыт осы өмірді дұрыс өмір сүрдім деген десе, сендер шыдаңдар, өте шыдамайсыңдар. Дұрыс айтасыз. Анау жетпейді, мынау жетпейді қою керек. Екеуің бар, құдай қашып. Жақсы, жақсы. Бәрінде де түгел бар. Үйде бар, күйде бар, жағдай да бар, бұрынғыда емес. 91 жыл жоқ. Дұрыс айтасыз, әрине. Біз көрдік семьяны ала сөмкемен арқалап жет. Біздің үйде сүт болмай, нан да болмай. Себебі мен 4 сүйімді ұрлап әкеттім, мен нақтанған емес. Алла көріп, ауылдастарында білет, онда да жеткіздік. Сендер қазір кредит аласыңдар ма, әлденеге жұмсайсыңдар, тайларыңды бояйсың, бәлен көйлек аласыңдар, шифонерде жатады, ұрпақ, нағыз бақыт. Дұрыс айтасыз. Отбасың, ұрпағың, ол дүния, мал. Ойыңыз түсінікті, Сағынай апа. Сондықтан қыздар, бақыт, жандарым, ақылды болыңдар. Білімдісіңдер, бірақ та шамалы. Қалаулымда да көріп жатырмыз. Қыздар қалай ұрысады жігіттермен. Бейбіреке сөйлейді. Ой, жүрегіміз ауырады. Бұл неге біздің қазақтың қыздары бұлай болып кетті деп. Ақылды болыңдар, қыздарым. Қыздар, сендер бақытты болсаң, сендер ақылды болсаңдар, ата-ана да бақытты, күйлерің де бақытты, үй де бақытты деп ойлаймын. Өз ойым. Ойыңыз өте орынды, Сағынай апа. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, арнамыздың алыстамаңыздар, қызықтың барлығы алдан. Дәл қазір әріптестеріміздің дайындаған бір бейне материалы бар екен, соны тамашалайық, одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Өздігінен ұшатын дрон дүние жүзінде көз ілеспес жылдамдықпен таралып және күннен күнге технологиялық жағынан күрделеніп келеді. Дрондар туралы бәрін білемін деп ойлайсыз ба? Алғашында дрондар коммерциялық емес, әскери мақсатпен жасалған. Мәселен, Дельф университеті студенттерінің бірі салмағы бар жоғы 4 кг, сағатына 100 шақырым жылдамдықпен ұша алатын ғажайып машина құрастырып шығарған. Оның басты мақсаты көшедегі кептелістер салдарынан медициналық көмек уақытында жетпегені. Себепті кісі өлімі көп болатын ірі қалалардағы жүрек талмасы ұстаған адамдардың өмірін құтқару. Қуанарлығы сол, еліміздің жас өнертапқыштары да өмірімізді ыңғайлы түрге қосқан үлесі аз емес. Дүние жүзінде жыл сайын робототехника қарыштап дамып келеді. Әсіресе студенттер мен мектеп оқушыларының робот құрастырып үйірмеге қызығушылығы жоғары. Сүлеймен Демирел атындағы университетінің компьютерлік ғылымдар мамандығының 3-ші курс студенті Бексұлтан Айтен де өзінің ойындағы құрылғыны ойлап тапты. Бұл сіз ойлағандай қарапайым дрон емес. Ерекшелігі 500 граммға дейін жүктерді тасуға болады, дейді Бексұлтан. Бұл дронды мен толықтай басқарамын, яғни егер маған қажет болса, мен бір жерден екінші жерге заттасай аламын. Және оны мен пультін, яғни басқару құрылғысын көмегінсіз жасай аламын. Тек оған программа арқылы қай орыннан қай жерге бару керек екенін беремін. Ол GPS арқылы сол жерді анықтап, сол жерге барып өзі қонады, яғни затты қалдыра алады. Дрон өзінің салмағы 1500 грамм, көтер алатын салмағы 2000 грамм, яғни арасындағы 500 граммға мен тағы да зат қоса аламын. Ол 2000 граммен көтерілді, яғни. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Бексұлтанның жұмысына да өзінің үлкен үлесін қостып, идея ұсынған жетекшісі Назим Ибрагимов ұстазының айтуынша, дронды жасап бастағаннан соны дамытуды әрқашан ойлап жүреді, дейді. Әрі қарай енді мақсатымыз осыны дамыту. Біздің мысалы, мынашта ауыл шаруашылықта тесттерді жасап,
кішкене үстіне андай программа жетішін жасап, мысалы распознавание деген сияқты. И ана бір жерді зерттеу үшін бір программа дайындауға. Алдын алы, конечно, өзің аппаратты дайындау керек, соның жұмысын қазір жүргізіп, уже жақсы бітіріватырмыз. Бексұлтанның алға қойған армандары мен мақсаттары өте көп. Осы дронды одан әрі дамытып, одан кейін осыдан екі есе үлкен түрін жасау жоспарда бар дейді. Негізінде біз камерамен ұшып көрдік, FPV деп аталатын технология бар. Яғни алдына камера қоямыз, и ол камера бірден ақпаратты бізге беріп отырады. Яғни бізде шлем арқылы біз оны көріп отырамыз, бірден көріп отырамыз. Задержка, минимальный задержка. Ұшқан кезде осы камералық арқылы ұшып көргенбіз. Өте ыңғайлы. Құс сияқты сезінесің өзіңді ұшқан кезде. Алпауыт компаниялар роботтардың көмегіне жиі жүгінеді. Себебі бір робот 10 жұмысшының орнын ауыстыра алады. Әлемдегі ең үлкен әрі ең қымбат роботты кореялық компания құрастырған. Салмағы 105 тонналық техникаға $200 миллион қаржы жұмсалған. Біздің елімізде де робототехника дамыса, жас өнертапқыштарымыз құрастырған роботтарға сұраныс көбейетіні сөзсіз. Құрметті көрермендер, таңғы хабар бағдарламасына қарай жалғастырамыз. Әріптесім Айнұр Бабаева және мен Асхат Асқарұлы. Қыз күнде барлығы жақсы, жаман әйел қайдан шығады деп осындай тақырыпты қозғап отырмыз. Егер ойларыңызды, пікірлеріңізді айтқыларыңыз келсем, қоңырау шалыңыздар. Байланыс нөміріміз 8-727-376-0008. Сіздің қоңырауыңызды қабылдауға дайынбыз. Бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Қонағымыз қарсы алатын уақыт болды. Иә, қонақты қарсы алайық. Ал құрметті көрермендер, таңғы хабардың жұлдызды қонағын бірге қарсы алайық. Жүріңіздер, керемет сұхбат болсын. Қарсы Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз. Бір өзгермейтін болдыңыз ғой сіз. Сол мен өзгердім, не істеймін? Тақырыптан мүлдем келмейсіз. Yes. Сол бір баяғы әлі. Біз ең алғаш қалай көрдік Шахизада ханымды? Тура сондай. Иә. Қайырлы таң, қазақ елі. Қайырлы таң бүгінгі мына енді таң. Таңғы хабар. Иә. Өте қуаныштым сіздерді көргеніме. Жігіттер, сәлеметсіздер ме? Біз де көргенімізге қуаныштымыз. Келіңіз, шайғасыңыз. Әңгімемізді сол жерде жалғастырайық. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі таңғы хабар бағдарламасының жұлдызды қонағымен енді таныстыруды артық қажет етпейді. Көмейіне көгершін ұя салған керемет дауыстың, таланттың иесі, елдің еркесі Шахизада ханым. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қалайсыз? Аллаға шүкір, шүкіріміз жақсымыз. Жүріватырмыз, ел қатары жүріватырмыз. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Шахизада ханым таңертең ерте ояна ма? Иә, таңғы намазға тұрамыз. Енді Аллаға құлшылық жасаймыз, содан кейін арғы тірлік басталады. Кейде болады, кеш жатқан кезде таң намазға тұрып, таң намазын оқығаннан кейін ұйықтап қаламын. Сіздердің бағдарламаларыңызға бір 3-4 ай болды-ау шақырып жүргеніне қыздар. Қолым тимей жүрді. Одан шетелде болдым 3 ай бойы. Стамбулда тұрдым 3 ай бойы енді. Тұрмыс құрдым, Аллаға шүкір. Сонымен деген осы жақында ғана келдім. Келіп кеше Аяна құрбым хабарласып, осындай дегеннен кейін әрине осындай кезде сыйластық бірін-бірімізге жағы бір кішкене көңіл сыйлайық деген ой ғой енді. Әрине бүгінгі бағдарламамызға сізді көргенімізге біз қуаныштымыз. Аман болыңыз. Жағы Түркияға барып келдім дедіңіз. 3 ай бойы. 3 ай не істедіңіз сонда? Түркияда көшкетінде жатқан жоқсыз ба? Жоқ. Негізі былай ғой, мен өз басым кішкентай кезімнен бір ізденіп қалған қызмын да. Жан жақты отыра алмайтын адаммын. Өткен солай тәрбиеледі мен. Сосын жағы кішкентай кезімізден сурет салу болсын, киім тігу болсын, би билеу болсын, ән айту болсын, үйдің тірлігі, оның бәріне біздің анамыз мысалға марқұм иманды болсын, бізді тәрбиеледі. Сол енді қанда бар ғой енді. Сол отыра алмайтын адам мынау енді кішкене бір карантин кезінде отырып қалдық қой бәріміз. Сол кезде не істейміз деген сұраққа жауап іздеп қасымда қазір өзімнің командам бар, қыздарым бар, жұмыс істеп жатқан мысалы 3-4 қызым бар, көмекшілерім бар. Сол қыздармен ақылдаса отырып Стамбулға барып енді тұрмыс құрып өзім жаңа қазір Аллаға шүкір тұрмыстамын, жолдасым бар.
ол кісі қазір Стамбулда күтіп отыр. Мен уақытша негізі Қазақстанға, Алматыға уақытша келіп, бір шаруаларым жасап, қайтадан кетем деген негізі. Бірақ қазірше осы жақта сол жұмыстарым бітірмейінше шыға алмай жатырмын. Ол кісі енді күнде хабарласады. Күнде қашан келесің жаным деп, Құдай қаласа жетем десең. Иә, сонымен деген менің арманым кішкене кезімдегі әдемі киімдер, әдемі үлгідегі барлық толық әйел болсын, арық қыздар болсын, барлығына жарасымды, бір үйлесімді, әдемі үлгідегі киімдер тігу менің кішкене кезімдегі арманым. Өйткені мен кішкене кезімде айтып отырмын ғой, мен өзім анамның әдемі көйлектерін бәрін кесіп-кесіп-кесіп өзім әдемі қылып тігіп алатын. Сөйтіп талай таяқ жеген қызымын ғой. Бірақ сол әдет қалмайды, қазірде сол арман. Сол арманмен қазір мен өзімнің бренд Шакизадамды аштым. Қала қаласа. Қазір енді Инстаграм көріп атқан боларсыздар, жайлап жүріп жатыр, Аллаға шүкір. Болашақта мен үлкен фабрика жасасам ба деймін. Сол фабрикада талай адамдар жұмыс істесе екен деймін, әйелдерге жұмыс тауып берсем деймін, үйде отырмаса екен деймін, жұмысшыларым болса екен, сол кісілерге жаңағы бір көмегім болса екен деймін. Сондай бір фабрика, ателье ашсам деген сондай арманмен, мақсатпен қазіргі кезеңде өзімнің бір үлкен жоспарларыммен жұмыс жасап жатырмын. Енді ол Шахзада деген бренд осы Алматыда жұмысын жасап жатыр ма қазір? Қазір істеп жатыр, қазір басталды. Енді қазір біз... Тағы да қай қалалардан ашу ойда бар? Ол енді негізі ұсыныс түсіп жатыр, жан жақтан. Атыраудан көп жазады, Астанадан көп жазады. Көбінесе айтады, бізге келіп, бізге де дүкен ашыңызшы, бізге де әдемі киімдеріңізді кигіңіз келеді деген қыздарым жазып жатыр. Болашақта біз бір ай, бір жарым ай болды өз бастағалы. Мен айтам, енді-енді бастап жатырмыз. Енді алдағы жоспарда, Алла қаласа, бүкіл қалалардың ойлап отырмын, өзімнің осы брендім ашылады деп. Филиалдары болады ғой өзі. Енді жалпы ең әдемі, ең сапалы киімдер негізі Түркиядан келеді ғой, негізі сол жақпен байланысып бірге. Иә, мен ол жақта фабрикаларға бардым, ол жақтағы маталарды көрдім, қымбат та бар, орташа да бар, әртүрлі. Енді бұл жерде мынандай, енді сапалы болған дүние дұрыс болады деп ойлаймын. Сондықтан өзім де сапалы киімді киген жақсы көремін, жарасымды, сапалы. Сосын әрбір адамның өзінің бір бойында кемшілігі болады. Ешкім 100% бір керемет идеал болып туылмайды. Сондықтан сол бір кемшілікті жасырып тұратын, әдемілігін көрсете алатын сондай әдемі киімдер болса екен деген армандамын. Арманыңыз жүзеге аса берсін. Барлық біздің қалалардың Шахизада бренд дегенді. Жалғыз Қазақстан барлық қала емес, бүкіл дүниесіне, бүкіл әлемге әйгілі болатын бренд Шахизаданы мен өзім ойым, арманым соған жетем деген. Енді Шахизада ханым, бүгінгі тақырыбымыз қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады деп осындай тақырып алып отырмыз. Негізі бір түрлі екен тақырыптарымыз. Маған құлағыма жақпайды десең. Айтылғырмыз, сізге ешқандай қатысы жоқ. Жоқ, жоқ, жалпы негізі бұл... Бізде қыз болдық қой енді. Қыздардың барлығына жақпай отыр, Айнұрға да жақпай отыр бұл. Не себепті? Қыз кезінде жаңа жігіт қыз болып жүргенде барлығы жақсы болады, андай жаман мінездерін көрсетпейді, ал тұрмысқа шығып алғаннан кейін бар ғой. Құлағың алтын сырға. Неше түрлі мінезді көрсетеді. Мен қазір бауырым, құлағың алтын сырға. Кеше ғана осы бір әңгіме шығып кетті, мен бір құрбым, әп-әдемі құрбым, өзі сұп-сұлу келіншек, үш баласы бар, сол кеше ғана әңгіме айтты. Осы күйеуімді кезінде мен қатты сүйіп, қатты жақсы көріп, бәріне төзіп дейді, бүкіл қиыншылыққа төзіп, сол үшін дейді, бәрін істеп дейді, осы балада туып дейді, жоқшылыққа да баршылық, бәріне төзіп, жақсы көріп шыққан мен сүйікті жарым, қазір қарасам дейді, қарны қампи тұр деген бір түрлі болып, сосын баяғыдай махаббат жоқ дейді, жақсы көрмейді да дейді, менде баяғыдай махаббат жоқ дейді. Сөйтіп ол, мен ойлаймын, әрбір адамның өзіне байланысты шығарды ғой. Өзінің қолында. Иә, ол қыз кезінде керемет, жігітте қыз кезінде керемет болады, бәрі әдемі сұлу, бәрі әп-әдемі болып туылады, бәрі. Енді бұл жерде адамның өзіне байланысты, қалай өмірін, арғарай өмір сұру, кіммен өмір сұру, қаншалықты Алладан бақыт тілеп, басқа адамдарға бақытын нұрын шашу. Ол әр адамның өз қолында. Сондықтан мен айтар едім, кешегі сол анау құрбыма айтып отырды, сөйтіп. Сосын мен үндіме күлдімді қоя салдым. Әрине, әйелдер өзінің жігітін әрдайым әдемі көргісі келеді. Сол сияқты жігіт те өзінің құрбысын, әйелін, жарын, балаларының анасын
өмір бақи сүйіп өтсе, өмір бақи жақсы көріп өтсе, сіз біздік болса, ауыз бішілік болса, жаман қатын болмайды еш уақытта. Бүкіл қыздардың бәрі жақсы, жігіттердің де бәрі жақсы. Бірақ енді бір болады, кейде бір орта болады. Бір түсінсіз адамдар кіріп кетеді сол ортаға. Шағыстыру басталады, көре алмаушылық басталады. Бізде көп қой енді, білесіздер. Қызғаныш басталады. Бірақ оның бәрін мойынсынбау керек. Тыңдамау керек. Өзің ойыңда, миыңда не арман, не мақсат, қалай өмір сүргің келеді, сол мақсат өмірмен өмір сүру керек. Бәріне бір күліп қойып жүре беру керек. Күліп ойнап, сіз біз сіздікке жақсы, сіздікке жақсы. Баяғыда бір үлкен хан екі уәзір келіпті де, алдына келіпті де, бірін-бірін айта бастаған ғой, мынау өткенде, бүйткенде деп бірін-бірін жамандай бастағанда, ана хан тыңдап отырыпты да, сіздікке дұрыс, я сіздікке дұрыс деп ананы шапсаған ғой біреуін. Сөйтсе екіншісі шыж-быж болады кетіп әзір. Неге сіз оны қолдадыңыз? Менікі дұрыс қой, мен айтқанда үйткенде бүйткенде ол өзін ақтай бастаған кезде хан қарап отырыпты. Сенікі де дұрыс деп шапсаған ғой. Сөйтіп әйел қасында отырған ғой енді, сұп-сұлу әйел тыңдап отырыпты. Ай, хан ием, сен деген хан емессің ба? Мына уәзірдің проблемасын шешетін сен емес па? Неге екеуін де сен жақсысың деп неге өйтіп жібердің? Біреуін айту керек, біреуін кінәлау керек, біреуін дұрыстау керек деген сияқты. Соны шешу үшін олар келді ғой саған десе, әйелі көп сөйлеп қойған ғой енді, сөйтсе әйелі бүйтіп қарап, сенікі де дұрыс. Сол сияқты. Сенікі де дұрыс, айналайын десем, ешкім саған жаман сөз айтпайды. Бір ең басты өзің жақсы болсаң, барлығы жақсы болады. Ашуланып, ұрсып жатқанда оған жауап қайтсаң, одан сайын қозады ғой. Жай не істесең, ана адам ұрса алмай қалады да. Келе жаттым. Негізі қайырлы таңды мысалы да Алла тағала шуақты қылып береді ғой. Қалай шуақ береді, сол шуақпен сіз сол күнді өткізуіңіз керек. Өзіңізге байланысты. И бағана мен көлікпен келе жатырмын. Қасымда екі жігіт, бірін-бірімен, біреу алдында, біреу артында, біреу қазақ, біреу орыс, екеуі деген шығып тұрып қырылысып жатыр. Кептеліс тұр, былай да кептеліс тұр. Мен қарап, ана екеуіне қарап, ана аузына келген айтып жатыр. Ана аузына келіп, бірін-бірін тыңдап жатқан жоқ. Құдай-ай, мына екеуінің бүгін күні құрды ау дедім өзім. Өзімше ойладым. Бірін-бірінің көңілін түсірді. Бүгінгі күн ол мысалы ол үшін, ол адам үшін дұрыс емес болды да. Өйткені өз күнін өзің құртты көңіл күйін. Сол сияқты таңертең тұрғанда Аллаға мың шүкіршілік айтып, бүгін Алла тағала бүгін саған күн сыйлады ма? Бүгін өмір сыйлады ма? Оятты ма сені бүгін? Оянбай қалуың да мүмкін ғой. Оятты ма? Аллаға шүкір, рахмет, бүгін күніме сәттілік бер. Деп бәріне солай сөз айтсаңыз, сізден жақсы адам болмайды. Деп ойлаймын. Мына құрметті көрермендер, дәл осылай істеңіздер. Таңертең қалай оянсаңыздар, күніңіздің солай өтетінін есіңізден шығармаңыз ешқашан. Енді Шаризада ханым, әңгімеңізді тыңдап отыра бергіміз келіп отыр. Бірақ енді бізде уақыт шектеулі. Сондықтан сізден бір қонақ кәде сұрасақ, керемет дауысыңызды сағындық, ән тыңдайық. Әдемі, ойымдасын деген, сіздер баршаңыз мен қайда жүрсем де, ойымдасыздар негізі десең. Ой, рахмет. Біз билейміз, ал. Ал кеттік, билейік онда. Құрметті көрермен, таңғы хабардың жұлдызды қонағы Шаһизада ханым, келіңіз. Бірге тыңдайық, бірге көңіл көтерейік. Бірге билейік, бірге тыңдайық, әрине. Жаным көктемі, ойлаймын, талмай тек сені жаным.
тек сені күнімнің таңның кештері сол сезімнің жалын үшпеді сен ойлап әніне қосамын сағынышымды басамын сен жайлы ойғана көңіл ашарым ойлап жаным тек сені Ал, құрметті көрермендер, осымен бүгінгі таңғы хабар бағдарламасын қорытындылаймыз. Келесі кездескенше аман болыңыздар дейміз. Алда 3 сағат сіздердің көңіл-күйлеріңізді көтерген болсақ, егер ойларыңызға бір тұшымды нәрсе салған болсақ, бізден бақытты адам жоқ. Әртесім Айнұр Бабаева және мен Асхат Асқарұлы. Әр дүйсенбі жұма сайын таңғы хабар бағдарламасын өткізіп алмаңыздар, құрметті көрермендер. Болды ма? Енді қазір Евровидение күнделігіне кезек берейік. Айтпаймын деп қой жаңаны. Айтады болды. Жоқ, андай толығыра қызықтырып айтпаймын да. Иә. Құрметті көрермен, дәл қазір балалар Евровидениесінің күнделігін тамашалаңыздар. Құрметті көрермен, келесі кездескенше сау болыңыздар, отбасыңыз, жақындарыңыз аман болсын. Таңғы хабар сіздің әркез жүрегіңізде болсын. Меня зовут Бекну Жанибекулы. Я из Нур-Султана. И это сейчас я живу в Страсбурге. Я начинал петь вот 3 годика. Сейчас только, как вы увидите, я могу у этой шансы пойти в Eurovision. Вот сейчас занимаюсь. Концерт в Страсбурге это ходил. Я там выступал. На вот этот концерт, где там, это, там песни такие, которые... Я думаю, очень много людей знают, кто там были. Это, короче, как концерт Europe, там. Пожелать мне, чтобы это, я попробую выиграть другие. Они, я знаю, что они тоже таланты, как я. Я им желаю, что тоже это хорошие удачи. Всем привет! Меня зовут Амина Азгатова. Мне 11 лет, город Актау, Мангыстауская область. Я начала петь с 5 лет, а заниматься профессиональным вокалом 6 лет. В
потому что меня мама привела в студии детского творчества. Когда я была маленькая, мои самые первые зрители были моими родителями и моими братьями. Я перед ними выступала, пела, танцевала, играла даже актерское мастерство. Больше всех я люблю мамочку мою, папу, брата и сестренок, всю мою семью. Я давно хотела участвовать в детском Евровидении. Мы недавно с моим руководителем подали заявку и просто прошли в тридцатку, а ну и десятку. Я очень рада. Самое главное, я жду от этого конкурса победы, опыта и много-много.